Ассалаумағалейкум. Ояна салып хабарды қосқан көрермен эфирде Оян таң хабары. Қайырлы таң қазақ елі, Ояныңыздар. Бүгін қыркүйектің бірі білім күні. Барша мектепке алғаш қадам басайын деп жатқан бүлдіршіндерге құтты болсын, сәттілігімен болсын. Ал біз бастаймыз. Бүгін кім қалай оянды бірге білейік. Сонымен бүгін 400 мыңға жуық бала бірінші сыныптың оқушысы болып оянды. Бүгін бірінші қыркүйек білім күні, жаңа оқу жылы басталды. Я, баршаңызға құтты болсын, оқушыларға сәттілік тілейміз. Балалардың көңілі шынымен толқып тұрған шығар. Мен есептеп қарасам, мектеп табалдырығын аттағаныма бүгін тура 20 жыл болыпты. 20 жыл? 20 жыл болды, бірақ сол қобалжу, сол сезім әлі есімде. Дымнан қорқпаңыз, ештеңеден қорқпаңыздар, барлығы жақсы болады. Иә, шынымен бүгін гүл сататындар да алақандарын сықылап, оянып жұмысқа ерте келген шығар, себебі бірінші қыркүйекте гүл саудасы қызады ғой енді шынымен. Иә, расымен мен есімде осы бірінші сыныпқа анам гүл апарып, мінекей алдынан келе жатқан кісі гүлжайна апайың, осы гүлді қазір сыйлайсың деп. Сонда қобалжып тұрып, мерекеңізбен деп гүл сыйлаған. Иә, ауылда бірақ сирен деген гүл өсетін, соны жұлып алып апаратын едік мектепке. Сонымен вице-премьер Ералы Тоғжанов Ақтөбе облысының әкімі болып оянды. Осы күнге дейін әлеуметтік салаға жауапты болған үкімет басшысының орынбасары Ералы мырза енді батыстағы іргелі облысты басқарады. Я, енді жаңа тағайындалған лауазымы, қызметі құтты болсын. Ісіңізге сәттілік тілейміз. Я, ел үшін еңбек етсін деп тілейміз. Ералы мырза Қазақстанның батыс өңірін жай жапсарын біледі, өйткені өзі Оралдан, батыс Қазақстаннан, сондықтан ісіне сәттілік тілейміз. Я, алдал қазір алдағы 3 сағатта көретіндеріңізге шағын шолу жасайық. Бүгін білім күні. Қазақстаннан өзге мемлекеттерде жаңа оқу жылы қай күні басталады? Қандай ата-ана баласын көбектеп өсіреді? Еркелету мен еркін өсірудің шекарасы қандай? Ұстаздарға қандай гүл сыйлау керек? Мұғалімге гүл беру жемқорлыққа жата ма? Тағы да баршаңызға қайырлы таң. Сіздермен бірге Оян таңғы хабары. Мен Арай және де әріптесім Құдайберген. Қайырлы таң, құрметті көрермен. Расын айтсақ, негізі биылғы оқу жылы ерекше жыл. Менің сөзімді көрермендерде құптайтын шығар. Ешқандай алаңсыз балалар мектепке барғалы жатыр. Иә, рас айтпесе, соңғы 2-3 жылдан бері карантиндік шараларға байланысты сабақ онлайн болды. Неше түрлі форматқа көшті. Енді мектепке барған күннің өзінде маска тағу керек, сақтық шараларын ұстану керек деген талаптар көп болды. Сақтық шарасы демекші, осы антисептикке қатысты TikTok'тан қызық видеоны көрдім. Яғни антисептикті құйып алып, от қойса, қолды күйдірмейді екен. Негізі, дамыған елдерде балаларды күнделікті өмірімізге қажет, сондай бір қарапайым тәжірибелерді көп жасауға машықтандырады. Мектепте осы физика мен химия пәндерінде олар көбінесе көбікті қалай шығаруға болады, судың бетіне қалқып шығу үшін не керек деген сияқты әртүрлі тақырыпта тәжірибе жасап көреді. Енді осылай үлкен ғылымға барады, иә? Ендеше көрермендерді сергітіп TikTok'тағы антисептикке қатысты тәжірибені жасап көрейік. Бірақ алдымен видеосын көріп алайықшы. Мінекей, осындай видео көріпті. Құдайберген, енді рас өтірігін дәл қазір студияда тексеріп көреміз. Енді Құдайберген екеуміз біраз сондай видео... Мифтерді TikTok'тағы, ғаламтор желісіндегі түрлі мифтер жоққа шығарып жүрміз. Қазір біздің қолымызда барлығы бар. Антисептик, мақта және жіп Оттықты мен қазір операторлардан сұрауыншы. Ол келгенше, мінеки мақта дисктарын осылай дөңгелек қылдырып орап, жіпке орап аламыз. Антисептикті аша бер, я мінеки жететін шығар деп ойлайым. А, сенде біреу бар екен ғой, я? Дайында қойдық қой. Я шынымен енді қазір білім күні деп жатырмыз ғой. Енді балаларға үй жағдайында балалар болсын, ересектер болсын, бұндайды қайталамаңыздар, барынша сақтық шараларын сақтаңыздар. Я, құрметті оқушылар, тек қана химия, физика пәні мұғалімдермен бірге жасап көріңіздер. Егер де қатты қызығушылық болса, біздің індетіміз тексеріп көру. Сонымен мақтаға жіпті орадық, және оны антисептикпен араластырамыз. Сыртынан жағып-жағып тек мақтаның өзіне жақсы, я. Менге көрейін. Дәл осы антисептикті гель түріндегісін алу керек сияқты, я? Аха. Ай. Мен қорықтым, шынымды айтайын. Есі. Қорқпа. Мен қорқпай тұрған кезде сен неге қорқасың? Сонымен жақсылап араластырдық, енді... Ой, жағасын ба? Иә, қолым сүртіп алайын дейді. Жанатын сияқты болып тұрмаған білмеймін енді. Қазір 1-2 секундтан. Алдымен ол жанама, жанбайма. Көрейікші. Мен жағып көрейікші. Сосан көп кетті. Оның, сіз жанбайтын да сияқты? Бұлай ұстап көрейін. Бұлай ұстап көрейін ба? Мен қолымды күйдіріп алмаш. Ай-ай-ай-ай-ай! Сосан күйдіріп алмаш. Негізі жануатыр, қарап тұрсаңыздар. А, я, аздап от шығып жатыр. Шығып жатыр шынымен, я. Көрініп тұрған шығар, я? Вау! Ай-ай-ай! Негізі от жанып жатыр, бірақ енді видеодағы авторлардың мәлімдеуінше қол күймейді осы от жанып тұрған кезде. Енді соны сынап көрейік. Негізі күйетін сияқты. Жанып тұрма өзі? Кішкене аздап көрініп тұр негізі жанып тұрған. Көрініп тұр ғой, я, жанып атқан. Енді мен қолмен ұстап көруім керек. Мәссаған. Ал енді қолыңа жағып көресің бе антисептикті? Негізі жанып атыр. Көрініп тұрған шығар, я? Негізі жанып атыр. Мен қолмен ұстап жатырмын. Вау, кетті, кетті, кетті. Үрлеп жүресің бе мүмкін? Негізі расын айтса, қыстық қолмен ұстауға болмайды. Құрметті өрмен. Мінекей жанып тұр. Антисептикті мақтамен араластырып, оны оттықпен күйдірсек, от шығады, жанады, бірақ қолмен ұстауға кеңес беріңіз. Өйткені ыстық, жанып тұр, күйіп тұр, көріп тұрсыздар. Я, енді студиямызды өртемей тұрған кезде. Я, ойыннан от шықпай тұрған кезде қоя-қояқ. Сондықтан бізді көріп отырған оқушылар, оқушылардың ата-аналары, балаларыңызға оттық ұстатпаңыздар, мүлдем антисептикпен болсын, мақтамен болсын, мұның өзі қауіпті көріңіздер. Иә. Енді тағы да айта кетейік, баршаңызға бүгін білім күні болған соң ба, балалық шақ, оқушы кездер шынымен еске түсіп кетті. Иә, оқушы кезінде 1 қыркүйекте асыға күтетін дедім, негізі? Иә, өзің айтпақшы, жаңа киім, жаңа рюкзак ұстап алып, мектепке бәрін көрсету үшін баратын. Мен осы бәрін көрсету үшін тек қана 1 қыркүйекте асыға күтетін, 2-3 қыркүйек. Биыл, негізі, Қазақстан бойынша 400 000-ға тарта бала 1-ші сыныпқа қабылданды. Қаншама бала, қаншама ата-ана қуанып жатыр екен. Әсіресе немерелеріне өбектеген ата-әжелердің қуанғанын көрсеңіздер. Иә, еліміз бойынша 7550 мектеп және де 3 600 000 оқушы бар. Ал педагогтарымыздың саны 366 мыңнан асады екен. Барлығына сәттілік тілейміз. алдағы 9 ай, осы 1 жыл. Я шынымен қазір естідің ғой, оқу жылы саусағым кейіп жатыр ма? Мен де кетіріп алдым. Оқу жылының жаңағы уақыты ұзартылды ғой, 31-ші маусымға дейін. Білім беру бағдарламасында бірнеше өзгерістер бар. Осы өзгерістер туралы біз хабар барысында оқу ағарту министрлігінің өкілдерімен сөйлесеміз. Сіздерді толғандырған мәселелер бойынша жауаптар аламыз. Сонымен бізбен бірге болыңыздар. Ал қазір кішкентай балалар мектепке барғандарына мәз бұл рас. Бастауыш сынып оқушылар үшін, әсіресе одан кейін бітіруші сынып оқушылар үшін 11-ші сыныптарда мамандық таңдау, ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындық сияқты маңызды сұрақтар мазалайтын шығар. Дұрыс айтасың, енді қазір сол ұбт тапсырып, университет аяқтағаннан кейін отан қорғау, армиядан келгеннен кейін оқимын деген стандар бар мекен? Енді мұны сұрағаным, әлеуметтік желден бір креативті түсірген ролик көрдім. Көріп алайықшы. There once was a ship that put to sea, and the name of the ship was the Billy O.T. The winds blew harder, bowed it down below, my bully boys blow. Soon may the wellermen come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. Бұл қазақ армия атты TikTok парақшадан алды. Қазақ әскерінде де қазір TikTok парақшалар. Негізі күзгі шақырту бірінші Қазаннан басталады. Енді TikTokқа жазылушылар, сіздердің құлақтарыңызға алтын сырға, әскерден қашып жүрген жастарды парақшада жазылған теріс комментарийлер арқылы тауып алады деген сөз бар. Көріп. Сен өзің барып едің армияға? Жоқ. Әскерге? Түсінікті бәрі. Сен сұрама, мен айтпай қоймын. Меніңше осындай роликтермен әскери саланың жақсы жақтарын көрсетіп, боз балаларды еліктірген дұрыс. Қазір ата-аналардың балаларын өбекте отырған сияқты шынымен. Айналамызда көріп жүрміз ғой. Көп жағдайда осындай жігіттер шешім қабылдай алмай, анасына қарайлап тұрады, сөзіңді растау үшін. Сөзіңді растау үшін қазір сюжет көреміз, біздің Қарагөз дайындаған, бірақ оған дейін мен сенің сөзіне қарсы шыққым келіп тұр. Қандай? Оны тек қана ата-аналардың кінәсі, ананың кінәсі деп қараудың қажеті жоқ сияқты менің ойымша. Енді неше адам бар, қанша адам бар, сонша ой бар демекші, енді сенің ойыңмен қарсыла салмаймын. Дегенмен, осы сәтте сенің сөзінен кейін ата-аналар қатты өбектеп, өсіреді, аялап өсіреді деген секілді мәселені айтып жатқанда, маған Рэй Чарльздың оқиғасы есіме түсті. Қандай? Рэй Чарльз негізі енді атақты пианист, әнші, өздеріңіз білесіздер, құрметті көрермен. Ол кішкентай кезінен бастап көз көрмеген екен. Бірақ дегенмен анасы көзі көрмесе де барлық дүниені өзің жаса, құлап қалсаң өзің тұр, тамағыңды өзің іш. Және қарапайым балалармен мектепке бар деп өзін қыстап қинаған екен. Есіме түсіп отыр, киносы бұл. Құрметті көрермен, Рэй деген фильмді көруге кеңес беремін. Бұл мәселенің толықты, мен сіздерге айтқандай, Қарагөз сюжет дайындаған, не үшін ата-аналар өбектейді, және осы аялап өсіргені, онан кейін мектепте үлкен өмірде қандай әсерін тигізеді, оны жарнамадан кейін көреміз. Қайырлы таң, құрметті көрермен, эфирде Оян таңғы хабары. Құдайберген Махамбетәлі, Арай Құсайынова. Бүгін 3 сағат бойы сіздермен бірге боламыз. Таң берекелі болсын. Эфирімізге жаңадан қосылған көрермендер болса, жаңа жарнаманың алдында мен осы ер адамдардың көбінесе жауапкершіліктен қашып, сондай бір ата-аналарын еркелеп өсетіні жайлы айтқан болатынмын. Осы сөзіме Құдайберген қарсы келді. Енді дәл қазір менің сөзімді растау үшін Қарагөз арнайы материал дайындады. Көріп алайықшы. Қыз, не істеп отырсың? Отырсың ғой телефонда ойнап. Телефонда басың қалғыр. Keyin tez-tez kеше мен саған алып берген киімдердің бәрін кейде қосымша сабаққа барасың қазір менімен бірге. Мама, дайындал. Қосымша сабаққа бүгін бармай қойсам бола ма? Айжанның туған күні еді, мен соған барғым келген еді. Қандай Айжан, қандай дос? Қайдағы? Ешқандай да Айжанды білмеймін. Мен білмейтін қандай Айжан ол? Жарайды. Неліктен осы ата-аналар бізді осылай қатты өбектеп өсіреді екен? Өбектеу дегеніміз ата-ана немесе басқа бір ересек адамдардың балаларға шектен тыс қамқорлық көрсетуі. Баласын үлдемен білдеге орап, өмірде болатын жайттардың тек жақсы тұстарын көріп өссе дейтін ата-аналарды сіз де көрген шығарсыз. Ешкім баласына жаманшылық тілемейді әрине. Бірақ шектен тыс қамқорлық көрсетіп, өбектеудің өзі жайдан жай пайда болмаса анық. Кез келген ата-ана, гиперопека жасайтын ата-ана, оның ішінде өте көп үрей мен қорқыныш пен сенімсіздік болады. Сол үрей, қорқыныш, мазасыздық, сенімсіздіктерінің арқасында балама бірдеңке болып қалмасын, балам жеңіл шықсын, балама оңай болсын деген сияқты өзіндегі ішіндегі үрейлердің нәтижесінде баласын сөйтіп аса бір өбектейді. Балаға қажетті бөлшердегі қамқорлық пен өбіктеудің арасында көзге көрінбес шекара бар. Содан аса кетсеңіз, өз бойыңыздағы үрей балаға берілері сөзсіз. Мысалға микробты айтады, өйткені ол өзінде сондай қорқыныш бар. Еженегі бала кім болып өседі? Ол ипохондрик болады, ертең қит етсе, ана жерім ауырып тұр, мына жерім ауырып тұр, микроб жұқып кетті, инфекция жұқып кетті. Гиперопекада өскен бала, жылыжайда өскен өсімдік сияқты өмірдегі болатын әртүрлі қиындықтармен, әртүрлі бір түсініксіз жағдайларды бастан кешіре алмайтын, өзіне өзі сенімсіз, дұрыс қарым-қатынасты орната алмайтын, үнемі бір көмекті подсознательно күтіп тұратын болып өседі. Шешім қабылда дейді, тоқтам жаса дейді. Білмеймін, оның қажет не оның? Өзінен өзі бола беретін нәрсе емес пе? Анам болса, маған нақты бір шешім жауабын айтар еді. Анам не деуші еді? Осындай жағдайда нақты маған бір кеңестер беруші еді. Не өп қалды, не ойланыз, не отырсыз. Қазір үйге барамызда шешеміз. Енді мына жұрттың көзінше сөйлескенше, үйге барып сөйлесейік, асықпай, маған бәрін айт. Шешім қабылдаймыз. Анам осылай деуші еді. Демек, осы шешім дұрыс. Шешім қабылдауға келгенде, гиперопекада өскен балалар ішіндегі қалауларын айта алмайды, істей алмайды, себебі олар кішінтай кезінен бастап әке-шешесінің шешімдерімен жүріп үйреніп қалған. Тіпті тамақ жейтінін, көйлегін, тұрып тұруын, отыруын, ойнауын, ұйықтауын, немесе бір жерге барып келуін, барлығын ата-аналардың көмегімен және соның қопаштауымен жүргендіктен ондай балалардың ішінде мені де жоқ болады. Ал өзінің мені айтары жоқ адам ертеңгіні өзін белгілі бір толға ретінде елестете алмайды. Сөйтіп әлдегімнің жетегіне еріп кете беретін болады. Немесе тұлға болып елестете алмаған соң өзіне деген реніші өте үлкен болады. Есейе келе өзінің ата-аналарына қатты ренжитін болады. Сондықтан да ата-аналар, егер де шынымен де гиперопекаға бейім болсаңыздар, жаңағы қорқыныштарыңыздан арылып, балаға бостандық пен жауапкершілікті берулеріңізді сұраймын. Мәселен, үй жұмысын балаңыздың орнына орындамаңыз. Киім киіп шешу, түсі, стилі бойынша таңдау сияқты қарапайым істерді балаңыз кішкентай күнінен өз атқаруға бейімделсін. Қосымша сабақ немесе қызығушылықтарды таңдауға келгенде де икеміне қарай бағыт-бағдар беріп, мүмкіндігінше жағдай жасап, мотивация беруден араспаған жөн. Ал шешім қабылдауға балаңыз өзі дағдылансын. Егер де сіз, мысалға, өзіңізді гиперопекада өстім және де өмірде жолым болмайтын адамын деп санасаңыз, онда ата-анаңызға ренжуді тоқтатып, өзіңіздің өміріңізге деген жауапкершілікті өзіңізге алып, психологпен бірге жаңағы қадам-қадам бойынша дамуға, басқа бір нейронды байланыстарды орнатуға, өмірге деген қойған мақсаттарға жету жолдарын айқындауға бағытталуыңыз керек. Ата-ананың өбектеуімен өскен бала ешқашан өзгермейді дегенде қате пікір. 18-ге толған ересек адам өз өміріне өз жауапты. Ең бастысы ниет болған жөн. Расымен, құрметті ата-ана, шектен тыс өбектеуімен алақанға салып, аялау және үлкен өмірге дайындаудың арасы өте сондай бір нәзік дүние. сондықтан баланс сақтау керек. Я оның шектен тыс аялау, өбектеу неге алып келетінін Қарагөз түсіндіріп берді ғой. Я, бірақ біздің кезімізде шыны керек тым аса еркелету болған жоқ. Керісінше, менің ойымша, көбінесе балалар таяқ жейтін едік. Орамалмен бүйтіп шапалақ ұрып жүретін кездер де болды, я? Мен де ондай жағдай болған жоқ, мен әжесінің баласымын. Ондай жағдай ата-аналар емес, менде мұғалімдер тарапынан болатын. Мен арқамда әлі циркульдің ізі бар, апайым салған. Тізі отырсын деген мақсатпен ойында. Шулағам негізі. Рас керек, ол кезде балалардың, мен сол кезде балалардың оқушы ретінде мен өзімнің құқығым бар екен мүлдем білмеген едім. Бірақ негізі биыл елімізде балаларды қорғау жылы дейміз, басқа да мәселелерді айтамыз. Сондықтан балалардың да құқығы бар негізі. Егер де ұстаз, мұғалім балаға ұрсып, жегіп, айғайлап тастаса, ұрып тастаса, оның үстіне тіпті ақшалай түрде оған өтемақы төлеуге міндетті екен. Я, дұрыс айтасың, биыл президентіміз айтқандай, биыл балалар жылы көптеген іс-шаралар ұйымдастырылуда. Енді қазақта айтады ғой, баланы 5 жасқа дейін патшаңдай көт, 5 жастан 15 жасқа дейін құлыңдай жұмса, ал 15 жастан кейін балаңмен досыңдай сырлас дейді. Жалпы біз бала құқығы жайында не білеміз? Осы жайында арнайы жаңа беке әріптесіміз сюжет дайындады. Көріп алайық. Сәлем! Кезінде біз үшін құқық сөзі таңсық ет, алайда заман талабы құқықты білуді талап етеді. Мәселен, сіз балаңыздың мектепте қандай құқығы бар екенін білесіз бе? Соңғы уақытта оқушының құқығы бұзылған жағдайлар жиі кездеседі. Есіңізде болса, 2021 жылы Қарағанды облысында мұғалім 8-ші сынып оқушыларына жағымсыз сөздер айтқан видеолар әлеуметтік желіге тарады. Жұрттың ашуына тиді. Бұған байланысты заң не дейді? Конституцияның 17-ші бабында былай делінген. Адамның қадір-қасиетіне қол сұғылмайды. Ешкімді азаптауға, оған зорлық-зомбылық жасауға, басқадай қатыгездік немесе адамды қадір-қасиетін қорлайтындай жәбір көрсетуге не жазалауға болмайды. Қылмыстық кодексте қорлау деп аталатын 131-ші бап бар. Қорлау, яғни басқа адамның абыройы мен қадір-қасиетін әдепсіз түрде кемсіту. Бірі 100 айлық есептік көрсеткішке дейінгі мөлшерде айыппұл салуға, не сол мөлшерде түзеу жұмыстарына, не 120 сағатқа дейінгі мерзімге қоғамдық жұмыстарға тартуға жазаланады. Алматыда мұғалім ұрып балағаттаған оқушының анасы мектепті сотқа бермекші. Алматы облысында оқушыға қол көтерген мұғалім жұмыстан қуылды. Алматылық мұғалім оқушыны ұрып балағаттаған. Алматы облысында ер мұғалім оқушыларды қатыгездікпен ұрды. Мұғалімнің кінәсі дәлелденсе, іс сотқа дейін жетсе, келтірілген зиян мөлшері анықталып, мұғалім жауапкершілікке тартылады. 106-шы бап. Денсаулыққа қасақана ауыр зиян келтіру 3 жылдан 8 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығын шектеуге, не сол мерзімге бас бостандығынан айыруға жазаланады. Сонымен қатар, мұғалімдер баланың телефонын алуға, мәжбүрлі түрде тазалық жұмыстарын жасатуға, белгісіз себептермен дүкенге жіберуге мүлдем құқы жоқ. Атап өткен бұзушылықтар орын алған жағдайда қайтпек керек. Ең алдымен ата-ана мұғаліммен сөйлесу керек, білім басқармасына және сотқа жүгіну керек. Егер ісіңіздің тезірек жүзеге асқанын қаласаңыз, онда бұқаралық ақпарат құралдарынан немесе блогерлерден көмек сұрау керек. Қысқасы, оянда хақыңды біл. Жаңабеке, көп-көп рахмет. Шынымен балалар өзінің құқығын білу керек, ата-ана да, ұстаздар да оны білу керек деп ойлаймын. Енді сюжетті бәлкім көрмей қалған көрермендеріміз болса, Instagram парақшамыздан көріп алыңыздар. Бүгін 1 қыркүйек, мереке. Осы атаулы күнге орай біз қазір ортамызға 1-ші сыныпқа баратын оқушыларды ата-аналармен бірге шақырайықшы, келіңіздер қонаққа. Қайырлы таң, сіздерді күтіп отырмыз. Ya, bizge kelgen konakka Asılhan, Alinur, Rayana esimdi bildirsinler. Ата-анасымен келіп отыр екен. Келе ғой, жақынырақ отыр. Жақын отыра бер. Қорықпаңдар менен. Балалар 3 ай бойы демалып, рахаттанып жатып, енді бүгін таңғы 6-да әлі ұйқысынан ояна алмай тұрған секілді. Біз танысып алайықшы. Есімің кім? Амирхан. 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 Раяна. Раяна. Алинур. Алинур. Я, сонымен бірінші сыныпқа барасыңдар. Мектепке барасыңдар. Қалай сезім қалай? Раяна, өзің айтшы? Жақсы. Дайындалдың ба? Иә. Қалай дайындалдың? Жақсы. Қандай дәптерлер, қаламдар алдың мектепке бару үшін? Әдемі. Әдемі ма? Өзің сияқты, иә. Әдемі болса ғой, иә. Ей жаным, бантиңда өзің сияқты әдемі екен, иә? Амирхан? Амирхан, айтпашы осы мектепте не болатын білесің ба жалпы? Не болады айтшы? Сабақ оқиды. Қандай сабақ оқисыңдар? Қандай сабақ оқисыңдар? Қалай ойлайсың? Ұялмай айта ғой. Әріп оқисыңдар, әріп жазасыңдар, ә? Жалпы өзің сабаққа барың келе ма? Мектепке барың келе ма? Шындай айтшы. Барың келе ма? Иә. Күніне таңғы 6-да тұрасың. 5 saat mektepte жүресің. Демала бермейсің бұрдан? Алинур? Яла отырған сияқты. Алинур, қалай, дайындық қалай? Жақсы. Жақсы. Қай мектепке барасың? 77. 77-ші мектепке, иә? Мұғаліміңді, апайыңды танисың ба? Көрдің ба, әлде енді көресің ба? Көрдім. Көрдің ба? Қалай екен апайың, қалай екен? Жақсы. Жақсы. Несімен жақсы? Ұнады ма саған? Қалай, несімен ұнады? О, жақсы. Ау? О, жақсы. Сабақ өте кетті. Сабақ оқытады. Бірінші қыркүйекке енді мұғалімдеріңе гүл сыйлайсыңдар ма? Иә. Иә? Иә. Енді ұйқыларыңды аша алмай отқан сияқтысыңдар, дайындалыңдар. Алдарында 11 жыл дәл осындай ұйқысыз күндерді беріп өтесіңдер. Ұйқысыз күндер. 11-ші сыныпта тіпті қиын болады, ұлттық бірыңғай тестілеу деген шығады. Қорқытпаса ейтіп, құдай берген. Сонымен, ата-аналармен де сұхбаттайсақшы, Алтынай ханым, қалай дайындық қалай болды енді балаңызбен? Бармайым деп жылап, үйде қалам деген ойлар болған жоқ па? Қайырлы таң барлықтарыңызға. Жоқ, ондай қиындықтар болған жоқ. Жалпы ол 3 жасынан балабақшаға барған. Осы жылдың шілде айында балабақшаның түлегі болып, аяқтады. Соңғы жылы тәрбиешілер сабаққа дайындады, оқуды, жазуды үйретіп, солай дайындалды. Мектепке керісінше барғысы келіп, күні бойы рюкзагын тағып алып, қашан сабаққа барам деп өзі күтіп жүр. Мәссаған. Енді баланы қалай айтсам екен, барам деп айттыңыз, иә, өзі бала. Енді психологиялық тұрғыдан қалай дайындандыңыз мектепке? Мысалы, жаңа дос табасың, жаңа кітаптар, дәптерлер болады деген сияқты нәрселер айттыңыз ба? Енді психологиялық тұрғыдан жалпы әр адамның өмірінде болатын бұл бір этап қой. Амирханға түсіндірдім, енді сен балабақшаны аяқтадың, енді сабақ оқуың керек, бірінші сыныпқа барасың, өзің сияқты балалар болады ол жерде, енді басқа достар табасың деп. Сабақ оқу керек, мұғалімді тыңдау керек деп түсіндірдім. Ағамызбен де сұхбаттасайықшы. Қалай балаңыз ерте тұрмаймын, ұйықтаймын, жатамын деген ойлар болған жоқ па? Біріншіден қайырлы таң барлықтарыңызға, жұмыстарыңызға сәттілік бүгінгі. Рахмет. Баламыз енді бізде нулевой кластан оқып бітірді. Сол 77-ші мектепте биыл енді өздеріңіз білесіздер, екі жылдай көлемінде осы пандемия бүкіл әлемді әбігерге салды. Алғашқы қоңыраудың дыбысын естімек түгіл мектеп қабырғасына да бармай, көбісі қашықтықтан оқып, биыл қуанышымызбен бөлісіп келіп отырмыз. Биыл мектептің қабырғасына барамыз, мектептің табалдырығын аттаймыз. Бірінші қуаныш, және де екінші қуанышымыз ол білім саласында биыл көп қызметтер атқарылды, және ол біздің әліппеміз келеді, биыл әліппеден бастаймыз бірінші класты. Дайындығымыз өте жақсы, құрал жабдықтардың бәрін алып, тиянақты дайындалып hazır. Өзіңіздің дайындығыңызшы? Түнмен сабақ оқып, балаңызбен бірге бірінші сыныпқа баруға. Бірінші балаңыз ба жалпы? Бірінші баламыз өте қобалжып, қуанышпен бірер сағаттардан кейін осы алғашқы қоңыраудың дауысын естіп те отырмыз барып бұйыртса. Мен түні бойы әкеммен математикадан берілген тапсырманы бірге орындайтын. Дайынсыз ол соған? Бізде енді математика жағынан, жазу жағынан бізде көбінесе анасы үйретеді. Біз өзіміз енді өзімнің класс жетекшім қазақ әдебиетіне бергендіктен жаттатамыз, тақпақтарды жаттатамыз, тақпақтың сол мағынасын түсіндіріп, ары қарай өзі жаттайды. Керемет. Енді Еркебұлымыз Алтынай ханым, балаларыңызды ортаға шығарып, негізі осы 3 ай көлемінде Асқатай Мағамбетовтің өзінде мәселесі болды. Осы тақырыпқа қатысты жалпы киім қымбаттап кетті деген мәселелер талай айтылды, иә? Мынау киім осынша тұрады, бір адам киіндіруге. Қазір енді балаларыңызды ортаға алып шығайық. Кеттік Әмірхан, Әлнұр. Қай киімі қанша тұратынын білмейді тұр ма? Иә, маған қызық болып тұр. Көрермендерге де қызық сияқты. Кеттік. Ортаға тұрып алайық. Қалайсыңдар, амансыңдар? Ұйқыда әлі оян бақа сияқты. Мен сендерді түсінемін. 11 жыл бойы мектепке кешігіп барған адам ретінде бәрі жақсы болады дайындағанда. Сонымен Алтынай ханым, қанша тұрады? Қайдан алдыңыздар? Қалай болды? Киім деші. Баланс тап тұрып қанша тұрады? Киімі, иә. Әмірханның киімі. Иә, баламның киімін біз орталық базардан алдық. Үстіндегі костюмы Түркиядан әкелінген. Түркиядан? Жалпы бірінші бағасын 35.000 теңге деп, бізге жеңілдік жасады, 25.000 теңгеге берді. Ол костюмді айтып жатыр, иә? Иә. Түгелдей костюмді сатты. Көйлегі 7.000 теңге, галстугі 1500 теңге. Не деген? Туфлиі 20.000 шамасында. Маған қазір әкем көмей керек болды математикадан. Одан басқа енді спортивкасы бар, тағы да футболкалар бар. Мектеп құрал жабдықтары бар, сөмкесі бар. Барлығы қанша шықты енді, санады бар ма? Енді 100.000 деп айтсам өтірік емес енді. 100.000, кемінде 100.000 енді. Орташаман. Дәптер бар, басқасы бар. Әмірхан, сен үстінде 100.000 киімі тұр. Жақсы оқу керек, 5-тік алу керек, тек қана бұл киіммен. Сонымен Әлнұр. Әлнұрдың киімі. Әлнұрдың киімі жоқ дегенде сол жаңағы айтқанда сол 100.000. 100.000 үстінде. 100.000 үстінде. Шамамен 100.000 үстінде. Негізі киім, осы костюмді алам, осы туфлиді алам деп өздерің айттыңдар ма? Әлде ата-аналарың осыны аласың болды, қайтамыз деді ме? Менікі болды. Қалай болды, айтшы. Базарда костюм таңдап жүрсің. Осыны алам деп өзің айттың ба, әлде саған әкең айтты ма? Әкең айтты ма? Күштей болғызды ма? Өзің таңдағанды не болды ма? Мен папа осыны алайыншы деп. Болды ма? Оны алып берген жоқ бірақ, иә? Қыз баланың киімі. Енді қыз бала кішкене ақша көбірек кеткен шығар. Қыз балаға енді 150.000 кетті. 150.000. Анасы екеуі таңдап, киімді. Сөкті, 150.000 теңге. Енді өздеріңде барлығын қосқан кезде енді 350.000 теңген киімі тұр. Тек 5-тік баға алу керек. Сондықтан жақсы оқу керек. Дайынсыңдар ғой барлығына, иә? Енді бірінші сыныпқа барған кезде менің анам маған қинап тақпақ үйреткен. Кел балалар оқылық, оқығанды көңілге, ықылас пен тоқылық деп. 20 жыл өтсе де әлі есімде. Сонымен тақпақ айтақшы кел, Әлнұр. Ортаға тұрайық. Мектепке бірінші сыныпқа дайындаған өнерлерің бар ма деп сендерге бірінші сынып жетекшілерің айтып жатыр. Не айтасыңдар? Бар ма? Дайындадық па? Сонымен, Әмірхан? Қандай тақпақ? Тақпақ. Егемен елдің деп басталатын. Ал, айт бересің ба? Айтағы. Егемен елден тұсында шуағын шашқан адайкын, азамат болып өсеміз қызыға әлім қарайтын. Бәрекелді, жарайыз. Бәрекелді. Әлнұр, бізде қаламыз ба деп тағы бүрін жүрші. Тілеуі нөмірін алдында ұға қайғын жесеніз, өтірі көсек мақтанша, елесек бекен мал шашпақ, бер дұрпанын білсеніз. Бәрекелді. Сонымен біздің ортамыздағы аруымыз Раяна. Раяна. Өмірімнің көктемін сен де өткізсең деп келдім. Алтын ұя мектебім, армандарым көп менім. Bak börekelde. Sonday tap taptı. Kettik onda oturalak divanga. Ya şimdi. Kongrov bitti. Sınıfka giremiz. Rayana Alinur sırayım sizlerin endi öskende kim bolğularım kelet? Şevlerinde aytınlar? Men politsiya. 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 Ha, sen kim bolğun kelet? Blogger. Blogger meselen. Ne isteu gerek bloggerlar? Qanday jumıs isteydi olar? Білесің ба? Қалай, не жұмыс істейді олар? Видео снимать. Қандай блогерлерді білесің, айтшы? Олар 4. А4 қой, біздегі TikTok-тағы түрлі мифтерді ол да сынап көреді бізбен бірге. Сосын тағы әлеуметтік желіде көп отыратын сияқты. Енді телефон тастау керек. Енді сабаққа кірсу керек. Әліппе, дүние тану деген дүниелердің танысасыз. Өзің Влада 4 боласың енді. Раяна, сен не үшін дәрігер болғың келеді? Әкем мен анам сияқты. Ақ, бәрекелді. Мәссаған. Не істейді дәрігерлер? Емдейді. Ал, енді полиция қызметкерінен сұрайық, болашақ. Я не үшін полиция болғың келеді? Расымен, дене тұрқына қарасақта құқық қорғаушыға келеді. Өткені дене шынықтырып, әнде бірінші тұратын сияқты мен ойымша. Айта ғой. Оларда пистолет бар. Сол үшін ғана ма? Шандарым. Ал түсіндік енді. Пистолет үшін, е? Е. Ата-аналары. Сонымен мектеп таңдау мәселесі бар. Қандай... Қандай оймен, қандай мақсатпен мектеп таңдадыңыздар бізде? Жастық шағымызда, балалық шағымызда мені қай мектеп жақын деген принциппен таңдайтын қағидамен? Үйге жақынырақ мектеп ба? Қай мектеп үйге жақын? Сіздер қай қағидамен таңдадыңыздар? Өзіміз сол жағалауда тұратын болғаннан кейін біздің үйдің жанында, жанында дегенде өзіміз қаланың шетінде тұрамыз, ең жақын мектеп ол бином мектебі. Ол мектеп 2 сәуірде қабылдауы аяқталып қойды дегеннен кейін біз 77-ші мектеп гимназияны мақтады, бізге мұғалімдері жақсы, білімді, білікті деп сол себепті, сол мектепті таңдадық. Өзім енді жұмысқа оң жағалауға баратындықтан жолдан қалдырып кетем. Бір жағынан сол жағынан да ыңғайлы, және де сол мұғалімдері жақсы деп мақтағаннан кейін. Ереке. Еркей боламызда? Бізде де сол жағалауда тұрғандықтан мектеп жақын болғаннан кейін естідік 77-ші мектеп гимназия өте сонда білімді жақсы үйретіп сол үшін қызымызды сол 77-ші мектепке беріп отырмыз жұмысымызға ыңғайлы болғаннан. Енді Алтынай ханым тыңдап қалып жатырмыз балаңыздан Әмір хан өзі блогер болам, Влад А4 сияқты болам деп айтып жатыр. Жалпы тіл шығу мәселесі қазір көп айтыл жатыр о. Ютубта отыратын бала орысша контент көреді, сәйкесінше орысша сөйлейді негізінен деген сияқты. Бұл мәселе сіздердің отбасыларыңызға қалай шешіледі? Қазақша мектепке барады, иә? Иә, қазақша мектепке барады. Өзі балабақшада бізде тәрбиешілер өте тіл мәселесіне жақсы қарайтын. Үйде де тілі қазақша шыққан негізі. Бәріміз отбасымызда қазақ тілінде сөйлейміз. Соңғы жылдары жандағы балалар орысша сөйлейді, арасында YouTube қараған кезде сол орыс тілінде қарайды, арасында орысша сөйлейді. Негізі өзі спортпен де шұғылданады, енді білмеймін, неге айтпай отырғанын. Қандай спорт? Қандай спортпен айналысасың? Хоккей. Хоккейге барады? Жарайсың? Сен неше рет сынды? Сондай жағдайлар болды ма? Еркебұлы мырза, осы айтамыз, балалар мектепке бар жатыр, бірінші сыныптың балдары дейді. Бірінші сыныпқа барған кезде ата-аналардың өздерде баламен бірге қобалжып тұрған байқап қаламыз. Енді балалар қобалжып жатыр деп бағдарлама басынан бастап айтып жатырмыз. Ата-аналардың сезімі қандай қазір? Сезім өте керемет. өйткені тұңғышымыз болғаннан кейін баламызбен бірге дайындалып бірге қол алып осы жаңа айттым ғой осы бірер уақыттардан кейін осы алғашқы қоңыраудың дыбысын естіп осы мектептің табалдырығын аттық деп тұрмыз әрине қол алып тұрмыз сонымен айтатыным осы мектеп табалдырығын аттап тарыдай болып кіріп бүлдіршіндеріміз осы мектептегі берген мұғалімдердің білімін бойларына ойларына сіңіріп қанаттарын бекітіп бір үлкен бір болашақта осы еліміздің елеулі халқымыздың қалаулы азаматтары мен азаматшасылары болса екен деген тілектеміз. Қазақстанымыздың осы келешегі осы жас ұрпақтарымыздың қолында. Сол үшін әрине енді ең бір маңызды сәт бізде әрине қобалжимыз өйткені қадам басып отыр. Ya aslında jürek jarda bizmen balalarımız da endi mektepke attandıraq. Ol jaqta da ata-analar, ol jaqta da ustazlar kütüp qalğan şığar. Amırxan, Alnur, Rayana, Sattilek hazır mektepke arasınlar. 11 yıl bolsa jaqta bolasınlar. Ya endi mektepte jaqsı oqıyım dep vade beresingdermi? Ya. Ya. Oylan jawap berdim. Ya. Mende hokkey bardı endi. Men bloger bolam qoy deydi. Сәттілік. Сәттілік болсын. Сәттілік сіздерге, ата-аналар сіздерге сәттілік. 11 жыл бойы енді балаларыңыз оқығанмен өздеріңізде бірге мен айтқандай, мен әкем сияқты, анам сияқты өздеріңізде қайтадан мектеп бағдарламасымен танысып шығасыздар, дайын болыңыздар. Ал құрметті көрермен, қазір шағын ғана жарнама, сәл үзіліп алайық, әрі қарай жалғастырамыз. Баршаңызға қайырлы таң, қазақ елі ояныңыздар. Бүгін қыркүйектің бірі білім күні құтты болсын. Сәттілік барлық оқушыларға және де алғаш мектепке қадам басып жатқан бүлдіршіндерге. Алғаш мектепке қадам басқан кезде мен сонда ұяң болатын негізі. Расын айтса, үйде шошақай, өте қатты құтыратын балалар болады ғой. Кез келген үйге келген қонақтардың мазасын алатын, жылап, сөйлеп, күліп, бір орында отырмайтын, сөз бермейтін бала болатын. Бірақ мектепке барған кезде, көпшілік қауымның алдына шыққан кезде, мен сөзін тұтығып, не айтарымды білмей, қызарып, сазарып, сол жерде 2-3 деген баға алып жүретінмін. Кім айтатын еді, қазір мінеке жүргізуші болып отыр. Енді біраз жұмыс жасалған сияқты, өз-өзіңмен. Сәл-сәл болды, бірақ дегенмен осы ораторлық қабілет сөз шешендігі жайында қазір Гоги Дәрібай бізге айтып берсінші. Осы бірінші сыныпта жалпы мектепте... Сәлем, қалайсың? Қандай әдемісің? Бірінші сыныпта мектепте мен сияқты ұялатын өте ұяң балалар, мұғалімдер, болашақ жас мамандар көпшілікке шыққан кезде осындай мен айтқан тұтығу, жоқ жерден пайдалы болатын, кекештену деген сияқты қабілеттерден қалай арылуға болады? Тыңдашы сұрағымды соңына дейін. Қалай арылуға болады? Енді сен ұзақ сөйлесін, сенің орында мен барға 100 сөз айтып сөйлесіп едім аралықта. Мен айтайын, тек қана балаға байланысты емес, немесе ұялшақ емес балалар да елдің алдына шыққанда, немесе камераның алдына шыққанда сөйлей алмай қалады. Оның барлығы ішкі сенімділікте болем, және де ары қарай жұмыс. Енді оның барлығы маман айтып беріледі, біз маманнан сұрадық, көрдік. Және де мен әрине шеберханада барлық жіктеп айтып берілім. Бір-екі лайфхак айтып беріңіз. Енді ол миллиондық ақша тұрады, ақша, мыңдаған ақша тұрады, саған тегін бергім келмейді, барлығын көрермендер естісін. Кеттік. Ал сәттілік. Сәттілік. Енді бізге де керек ақпараттар айтылатын сияқты, көпшілік алдында сөйлегенде бәріміз қорқақтаймыз, уайымдаймыз, бойымызды бір қорқыныш билеп алуы мүмкін. А енді бұл факт екенін білеміз. Сөзді ұмытып қалу, ел алдында күлкі болу, немесе дауысым қысылып қалды деген ойлар, әңгімені бастамай жатып миымызды улайды. Көбі бұл қорқынышты тек ұялшақ адамдар сезінеді деп ойлайды. Олай емес, мен де мысал сезінем. Бірақ тәжірибелі спикерлерді жаңа тақырыпты, немесе бейтаныс аудиториямен жұмыс істегенде шыққанда толқитыны бар. Бір қызық айтайын, ел алдында сөйлеу қорқынышы жер шарындағы ең көп таралған фобиялардың бірі екен. Статистикаға сәйкес, көпшілік алдында сөйлеу қорқынышы көп елдерде бірінші және екінші орын алады екен. Бұл қорқынышпен күресуге болады ма? Қорқыныш қайдан пайда болады? Психолог маманнан біліп көрдім. Негізі көбінесе адамдар екі нәрсемен кездеседі. Бірінші ол қарапайым қорқыныш, екінші ол фобия дейді. Нақты жаңа көпшілік алдына шығып сөйлеудің қорқынышы ол глассофобия деп аталады. Сол глассофобия деген ол адам мысалы бір жағдайға әлі келіп тірелген жоқ, бірақ соның өзінде одан қорқады. Сонда жаңағы болашақта ешқашан өткен өмірінде мысалы ешқашан шығып сөйлеген кезде оған ешкім ештеңе демеген, бірақ сонда да ол адамдардың жаңа реакциясынан қорқады да, мүмкін біреу жаңа бірнәрсе айтып қоя ма, немесе қатты сұрақ қойып қала ма. Екінші қарапайым қорқыныш дегеніміз ол өткен өмірінде келеңсіз жағдайлар болған кезде, немесе бір жаңа көпшілік алдына шығып сөйлеген кезде біреу оған бір жаман сұрақ қойды, немесе біреу ұятқа қалдырды, сондай жағдайлар есінде сақталып қалса, соның барлығы жібермейді адамның жаңа көпшіліктің алдына шығып сөйлеуіне. Сол өткен өмірін емдеуіміз керек, өткен жаңағы жағдайларды барлығын соған деген көзқарасын өзгертуіміз керек, соған деген жаңағы сезімін өзгертуіміз керек, және болашақтың туралы. Өткеннің көбінесе адамдар болашақта қалай сөйлеймін, не айтам, егер айта алмай қалсам не болады мен деген сияқты сондай нәрселерден қорқады. Иә, айтып кетті, иә, глассофобия дейді, немесе оны қарапайым фобия дейді. Енді түп тамыры тереңде жатқан түсіндік. Дегенмен әр фобияны жеңуге болатын ұмытпаған жөн. Көне Римнің мыңдаған жылдар бұрынғы әйгілі шешені Цицерон айтқан. Ақын болып туады, шешен болып шығады деп. Ақындыққа әрине талант керек. Ал шешендікке көп оқып, көп ізденіп, көп сөйлеп, жаттығып, күш қуат жұмсау керек. Толғырақ маман айтып берсін, не істеу керек екен? Көпшіліктің алдында әдемі сөйлеу үшін өте көп лайфхактар бар. Соның ең біріншісі үнемі адамдарға жақсы сөзді айтып жүру. Жақсы сөз жарым ырыс дейді. Қазіргі тілмен айтсақ, комплиментті көбірек айту керек. Және де өзің сол комплиментті қабылдай біл. Өйткені сөз бұл өте келі дүние ғой. Сондықтан сен сөзді сезіне білуің керек. Ал екіншіден көпшілік алдында сөйлеудің, қорқынышты жоюдың, болмаса әдемі сөйлеудің тағы да бір дүниесі, нені, қайда, қалай айтудың қамын жеу керек. Одан кейінгі арнайы артикуляциялық жаттығулар бар. Бұны енді барлық жерден тауып алуға болады. Менің инста парақшамда да бар, барлық жерде, ютубта өте көп. Иә, осы арнайы ережелерді орындайтын болсақ, біз жақсы сөйлеуге, ұялмай сөйлеуге жетеміз. Айтып кеткенде, жақсы сөз жарым ырыс дейді. Расымен жақсы сөз айтып, тыңдаушыға және өзіңді жағымды энергетикаға баулу дұрыс. Ондай кезде ойын жинақталып, іштей тепе-теңдік орнайды. Ол факторлардың барлығы сізге көмектеседі. Ал халықтың алдында 100-500 адам бар аудиторияның алдында әдемі сөйлеуге қалай үйренуге болады? Мысалы, тосттың өзін жастар айтуға қорқып, мысалы, мен өзім де бұрында қолпақты айтымын. Мұндай кезде алдын ала айтатын сөздеріңізді дайындап, жазып алғандарыңыз дұрсау. Осындай маңызды сәтке бірнеше күн бұрын дайындалғаныңыз жөн. А деп бастамай жатып, не жайлы айтатыныңызды білу абзал. Тақырыпты таңдау, көпшілікті алдында сөз сөйлеуге дайындықтың ең маңызды бастапқы кезеңдерінің бірі. Окей, дайындалып келдіңіз. Жуға 1 минут қалды. Өзіңіздің қорқынышыңызды қайда жібереміз? Құдарберген, сен айтшы маған, сен, мысалы, міне шыққалы жатсың, эфир басталады қазір. Қорқынышыңмен қалай күресесің? Қорқыныш жоқ менде. Шыға саласың. Жоқ, не деген сенімділік? Сенімділік деймін. Жоқ, қорқыныш емес, менде бірінші кезекте жауапкершілік болады. Қалай дайындалам, не айтам деген ой болады. Қорқыныш ол соңғы мәселесі. Қобалжу. Қобалжу болсын істейсің. Жоқ, болмайды. Мен не деген бізде керемет жүргізуші қобалжымайды, қорқпайды. Ондай жағдай болса, бізге қазір $1 миллион тұратын лайфхакпен Аратыр ханым бөлісті. Көрейік. Денеңіздің бармасы тыртыстырасыз деп, одан жіберіп кеп қаласыз. Содан кейін міндетті түрде шығардың алдында егер де сізде қорқыныш болатын болса, сіз секіріңіз. Уа, менде бәрі күшті болады деп секіріп кеп қалған кезде, ана қорқыныштың бәрі жерге түсіп кетеді. Одан кейін көпшіліктің алдына сіз енді шығып алдыңыз. Шығып алған кезде ары қарай үрдіс қалай болады десеңіз, сіз табан өкшемен жүріңіз. Сол кезде табанмен бірге қорқыныш жерге түсіп кетеді, өкше сіздің сенімділігіңізді бекітеді. Міне, осындай да лайфхактары бар. Бұл өте бір сіз сондай бір тығыз, тез шығу керек болған кезде осыны бір жасап алып шықсаңыз өте тамаша болады. мен де енді журналистикаға келген кезде, енді эфирдің алдына келген кезде осындай әртүрлі айқаттар қолданатын. Аудиторияның алдында шығып алған соң, енді әр жағдайға дайын болу керек. Қысқа да нұсқа сөйлеу керек, түсінікті болу керек, халықпен сіздің араңызда бір психологиялық коннект болу керек. Психолог мамандардың алтын ережесі бар. Сенімді адам ол әр жағдайды басқара алады деген. Сол сенімдікті бойыңызға қалай дағдылай аламыз? Міне жаттығу, Гогиден жаттығу. Бірінші, көшеде, дүкенде бір адамды тауып, оның көзіне ол көзін жұмғанша дейін, немесе басқа жаққа қарағанша дейін қарып тұрып алу керек. Кемінде үш рет жасаңыз осылай, осы жаттығу арқылы сіз батылдық пен ұялшақтықты жеңе аласыз. Екінші, тіл тапқыш болу керек. Ол үшін сіз аласызда адамдармен танысасыз, кез келген жерде, кез келген адаммен себепсіз кем дегенде күнне бір адаммен танысу керек. Егер ол кісі сізге атыңызды айтса, демек танысу сәті болды. Үшінші, қоғамдық орындарда кез келген сылтаумен кезексіз өтіңіз. Мен оны жиі істеп тұрым. Ондай әрине осы жаттығу сізді әдепсіздікке үйретуге бағытталған жоқ. Егер осы кедергі жасаса сізге, осындай сәттерден ештеңеден қорықпау керек. Сізге бөгет жасаса, осыған әрқашан дайын болу керек деп айтып жатырмын. Көпшілік алдында сөз сөйлеу қиын жұмыс. Сондықтан сөзге, іске мұқият болған дұрыс. Себебі сіздің беретін ақпаратыңыз әрқашан тыңдаушыны табу керек. Мен берген мәлімет пен лайфхактар өз тыңдарманын тапты деп сенемін. Хабарды қос та, гогойты көр. Енді әдемі табиғатты көрейік. Баршаңызға қайырлы таң достар, эфирімізге жаңадан қосылған көрермендер болса, күндеріңіз сәтті өтсін, таң берекелі болсын. Бүгін білім күні, баршаңызға құтты болсын. Оқушылар, сіздерге сәттілік. Оқушылар, дайындаламыз. Біздің студиямызға қазір мұғалім келеді. Үй тапсырмаларын дайындаңдар. Қазақ тіл әдебиеті, қазақ тіл және әдебиет пәні мұғалімі Нұржан Елібайұлы бүгін бізде қонақта. Келіңіз, біз сізді күтіп қалдық. Білім беру жүйесі жалпы ұстаздар жайында. Ұстаздар бірінші қыркүйекті қалай қарсылады, қалай тойлайды, сол жайында сөйлесейікші. Отырамыз, қош келдіңіз. Сәлеметсіздер ме? Сіздердің енді мынау білім күні арнайы мұғалімдерге көңіл бөліп жатқандарыңызға көптен көп рахмет. Енді мен тек қана бір өзімнің емес, бүкіл Қазақстанның мұғалімдерінің, мектепте жұмыс істейтін мұғалімдерінің аманатын арқалап келіп отырмын деп есептеймін. Маған қызық болған сұрақтармен алдымен бастайықшы. Ең бірінші, егер де ақылды баладан көшірсең, тоқтамастан, өзің де ақылды боласың ба кейін? Ақылды баладан көшірсең, ақылды боласың деген ол енді. Ондай мен бірінші рет естіп отырмын, әрине. Жалпы көшіру керек пе дегенім ғой? Көшірудің енді бір жерде көшіруге болатында шығар, бірақ та ол енді өмірде қатты көмектеседі деп айта алмаймын. Көшірмеу керек, сабақты өзің оқу керек, өзің білімің болу керек, иә? Иә. Түсінікті. Құрметті көрермен. Иә, дәл қазір шағын жарнамадан кейін біздің ұстазымызбен сұхбатымызды жалғастырамыз. Экраннан алыстамаңыздар. Эфирімізге жаңадан қосылған көрермендер, баршаңызға қайырлы таң, күндеріңіз сәтті өтсін. Бүгін білім күні, тағы да айта кетейік, баршаңызға құтты болсын. Соның осы күнге орай біз студиямызға қонаққа ұстаз Нұржан Елібайұлын шақырып отырмыз. Қайырлы таң, тағы да қош келдіңіз. Қош келдіңіздер. Nurjan Ağay deyip aytamız. Sizde kalay tatlı mektepte Nurjan Ağay deydi o ya? Ya, bir mektepte Nurjan Ağay deydi, bir mektepte Ağılış mektebinde Mister Nurjan deydi, bir şeyde Nurжан Елібайұлы deydi. Nurjan Ağay, bizim mektepte Nurjan Ağay deydi. Nurjan Mirza, şimdi қазір жиі айтыла бастады мына мәселе. Мектепте тек қана бестікке оқу, бестік бағаға оқу міндетті емес. Бастысы өзіңе ұнаған мамандықты меңгеріп шықсаң болды, өзіңе ұнаған пәнді, білімді алсаң болды деп айтады. Бірақ біздің кезімізде енді технология деген секілді сабақтар болсын, басқа да сабақтарда неге бестік жоқ деген секілді дүниелерді сұрап ұрсатын біздің ата-аналарымыз. Енді ұстаз ретінде айтыңызшы, бестік баға міндетті түрде бүкіл сабақтан бестік баға алу керек пе, қажет пе? Барлық пәннен бестік баға алу деген енді ол өте қиынның қиыны. Және де ол кейбір сирек кездесін, кейбір балалардың ғана маңдайына жазылған бір сондай тағдыр шығар енді. Ал жалпы тек қана беске оқу деген бір тек кәнесі беске оқу деген қағидат жоқ. Қазіргі мысалы жаңартылған оқу бағдарламасын айтып отырсыз ғой сіз. Бұл жерде яғни сіз өмірге қажет дүниені өзіңізге, өзіңіздің ертең болашақта кім боласы, соған қажет дүниені алып шықсаңыз болды. Нұржан Мырза, енді тағы бір сұраң бар ма? Мен нақтылап жүйін дегенім ғой. Егер де болашақта физика және математика бойынша кандидат ғылым доктор болғын келсе, егер де қазақ әдебиетінен үштік баға алып жүрсең, бұл айып емесе? Әрине. Әрине, ол енді тарихтан түсінікті белгілі нәрсе ғой. Ол талай тұлғалар басқа пәндерден екі мен үшке оққан, мен олар бәрібір енді. Ол мен айтып отырған қазір артық болар, өйткені оның барлығы да білет деп есептейді. Өйткені мен белгілі тұлғалар деп айтып жатсыз. Өзіңіздің жаныңызға тиіп кеткен сияқты. Математикадан үштік баға алатын, негізі. Өзімді ақтап жатқан. Түсінікті. Нұржан Мырза, енді мынаны айтыңызшы, оқушыға жалпы сапалы білім алу үшін қандай жағдайлар болу керек? Мысалы, материалдық тұрғыдан болсын, психологиялық тұрғыдан болсын. Мысалы, ата-аналары сондай... Сапалы білім алу үшін дейсіз бе? Әрине. Бұл мен айтатын нәрсе, ол жаңалық емес, ол бұрыннан бар нәрсе. Кез келген адам қалыптасу үшін әрине үш фактор әсер етеді. Олар бірінші кезекте ата-аналар, екінші қоғам, немесе жан-жағындағы айналасындағы адамдар, және де ұстаз әрине. Бұл жерден де ұстазға байланысты айтатын болсақ, ұстаздар ең бірінші кезекте ізденімпаз болу керек, және жан-жақты болу керек, өзін-өзін әрқашан жетілдіруін тоқтатпау керек. Екінші кезекте бұлар әрқашан жаңашыл болу керек, заманауи мына өзгеріп жатқан дүниеге үлгеру керек. Және де үшіншісі мына ұлттық құндылықтарды ұмытпайтыны, осы бір ұлттық, мен қазір рух деген ол сөзді қолданып жүрмін, осы нәрсені ұмытпау керек. Және айтады ғой, мынау мұғалім болғаннан кейін сіз міндетті түрде адамзат қоғамының елегінен өткен мынау рухани байлықты, қазақтың салт дәстүрін, салтысын, парасатын бойға сіңірген адам болу керексіз. Өйткені сіздің алдыңызда неше бала отыр, олардың барлығына сіз тікелей әсер етесіз. Сондықтан сіздің жүргеніңіз, күлгеніңіз, ойнағаныңыз, қуанғаныңыз, мұңайғаныңыз, киім киісіңіз, айналамен қарым қатынасыңыз, әріптестермен қалай сөйлесесіз, соның барлығында тіпті мына шектен шыға ашуланғанның өзінде ондай мұғалімнің бойында ұстамдылық болу керек. Ұстамдылық болу керек, және де оқушылардың құрметін, ықыласын, пәніңізге деген қызығушылығын төмендетпей ұстап тұру үшін сіз әрқашан ізденіс үстінде жүру керексіз, және де сол сондықтан мына шын мәнінде ұстаз деген дәрежеге көтерілу, ол айтуға ғана оңай, айтпесе өте азапты шаруа, бірақ та осы бір азапты ізденістен ғана жаңағы бір нәтиже шығуы мүмкін. Жалпы сіздерде мысалы біз мұғалім және ұстаз дейміз. Сіздер білесіздер ме, неге ұстазды жоғары қояды? Ұстаз деген сөзді. Неге? Себебі ұстаз деген сөз жалпы ұста деген сөзден шыққан. Шебер, ұста деген. Және де ондай адамдар bizge дейін болғанда, біздің кезімізде де бар, кебізден кейін де бола береді. Және де бұл неде жаңағы осы тараптан айтатын болсам, біздің ұлт ұстазымыз Ахмет Байтұрсынов, одан маған керемет әсер еткен кісі ол Сухомлинский. Сол сияқты қазақ тіл әдебиетінің мұғалімі, қазіргі қазақ тіл әдебиеті мұғалімдеріне үлгі бола алатын адам ол Бытыбаева деген кісі болған, Қанипа Омарғалиқызы. Өскеменде тұрды. Бұл Сухомлинский де, Бытыбаевалар да маған керемет неге әсер етті. Ұстаз ретінде өйткені бұл кісілер өздері өмір бойы мектепте жүріп, еңбектерін жазған, сондықтан ол маған тікелей әсер ете алатын адамдар. Бәрекелді. Мысалы, өзіңізде енді бірнеше жылдардан кейін сізді де кейінгі ұрпақ Нұржан Елібайұлы деген секілді ұстазымыз болған еді. Сол маған жақсы әсер етті, қазақ әдебиетіне мен солай келдім деп айтып жүрер. Құрметті көрермен, бүгін 1 қыркүйек қонақта бізде болған Нұржан Елібайұлы. Жаңа оқу маусымында сәттілік расымен өте қиын және қызықты 9 ай күтіп тұр сіздерді. Құтты болсын деймін және сәттілік деймін. Ал қазір қыркүйек басталды, құрметті көрермен, 3 ай дем алдық. Демалыс қалай өтті, қандай қызықтар болды? Мен жаздың ең соңғы ән фестиваліне барып, елорда тұрғындарынан, қонақтардан сұрап біліп көрген едім. Бірге көрейік. Сәлем, ертерек рубрикасы жаздың соңғы ән фестивалінде. Елорда тұрғындар жаздың 3 айын қалай өткізді, қандай қызықтар болды, демалыс қалай өтті? Өздерінен сұрап көрейік. Жаздың соңғы фестивалі. Телевизордан көрсетсем, ондан онан бәрін алып тек құрсын. Тұрғырсын? Видеоглер ұрып қалып жүрек. Алып тастық шасын менде. Сатып атыр? Тако. 1 сағат очередта тұрмыз. Здрасте. Саламатсыз. Саламатсыз. Жақсы. Неге келдіңіз? Күтпеген жағдайда келдіңіздер. Сұрағыз жоқ болса барып берерсің. Это вырежьте. Короче, я. Отбасыңыз не? Олар бәрі Дубайда. А мен қазір очередьта тұрмын. Неге? Так очередьке келді. Неге? Мен осы очередьта 2 сағат тұрмын уже. Қарным ашты. Айған, жаз қалай өтті? Жаз жақсы. Қайда болдыңыз? Қазақстан. Жақсы. Қазақстан жақсы. Жазда болған бір қызықты оқиға. Жазда бір жерге барып, мұнда Аршалы деген 60 километрлік жерде ауыл бар. Сонда речкеге барып, балдармен бір суға түсеміз деп ойлағанбыз. Бірақ бір балықты көріп қалып, бір азарт оянып кеттен ерді. Балықшы болып кетейін ба деп. Сол кезде есіме келді, мен жасым ерген болып тұр ғой өзі деп. Жасыңыз нешеде? 28-де. 3 жыл бұрын жасыңыз келді. Мүмкін. Жазда түскен ең күшті суретіңізді көрсетіңізші? Жазда түскен сурет? Қазір? Жазда болған қызықты оқиға. Білмеймін. Ешқандай жұмыс едім. Блин, бәрі жұмыс. Бәрі жұмыс, иә. Бәрі жұмыс. Бір жай демалдыңызға барып қыдырдыңыз ба? Жоқ. Сізде қалай өтті жаз? Жаман емес. Қай жерде болдыңыз? Қалай демалдыңыз? Демалмадым. Пахала. Құдай ерген мен есім. Аква. Сізге неше лет? Қалай неше лет? Неше лет. Сколько вам лет? Жасыңыз. Неше лет дейсің. 27-дем. 27-дем. I was a catfish. Swimming Kimnin balası? Üyrenip kalgan ekan da, jılamaydı. Jılamaydı. Мы на концерт Джахкалева сходили. А ты знаешь, что он дома плачет, а вот на таких концертах не плачет. Сабын сатасы. Жеуге бола ма? Понюхайте. Сабын қой, а? Понюхайте. Сабын қой? Да. Он что это значит? Не в больших количествах, конечно, но чуть-чуть. Жақсы. Осындай атмосферада, осындай вайбта, рэп, хип-хоп айтылып жатыр. Қаншалықты үйлесімді, қалай үйлесімді қыла аламыз мұндай киімдерді? Біз Астанадамыз, біз Қазақстандамыз. Барлығымыз осы қазақ жастары патриот болғандықтан біз өзіміздің ұлттық киімдерімізді дамытып, қандай сәнді әдемі екен көрсетіп, оны ұлғайтуға, жақсартуға қолдау жасап жатырмыз. Ол мен үшін үлкен бақыт. Я құдай берген, барып қыздардың бәрін көңілін көтеріп, бір күлдіріп қайттың ғой. Мені көрсе қыздар күледі өз. Енді осы 2 жыл пандемиядан кейін жалпы адамдар еркіндікті сезінді ме, жазды күштілеп тұрып өткізген сияқты. Расымен өткен жазда елордалықтар, алматылықтар әсіресе өте жақсы қыдырды деп айтсақ болады. Өткені осындай ән фестивальдері, басқа да түрлі шаралар көп ұйымдастырылды. Бұл мен шектеліп қалмайды деп ойлаймыз. Енді күзде де, қыста да осындай шараларды күтеміз. Жаз жайында айтып жатырмыз ғой. Жазда осындай қуанышты, көңілді жағдайлармен қатар көңілге серкеу түсіретін тақырыптарда айтылды. Әлеуметтік желіде, мысалы, өткен жазда азық-түлік қымбаттады деген ақпараттар көп болды. Жуырда ақпарат құралдарында жарияланған ресми ақпарат бойынша еліміздегі әлеуметтік маңызы бар азық-түлік 18%-ға қымбаттаған. Осы әлеуметтік маңызы бар деген 19 тауардың ішінде қанттың бағасы 93%-ға жуық өскен екен. Пияз 55%-ке, қарақұм 26%-ға қымбаттаған. Құны өскен тағамның ішінде тауық еті мен макаронда бар. Аймақтардың арасында Мангыстау мен Батыс Қазақстан облысында, жаңадан құрылған Ултау облысының орталығы Жезқазғанда да азық-түліктің қымбаттағаны байқалып отыр. Шынымен дұрыс айтасың. Дегенмен енді біздің санаттың арнайы осы 5000 теңгені қалай табу керек деген айдарын білесің ба? Расымен дәл осындай жағдайда бүкіл азық-түлік тұтынатын тауарларымыздың барлығы қымбаттап жатқан кезде қосымша табыс артық етпейді. 5000 теңге болсын, 10000 теңге болсын. Енді сол 5-10000 теңгені қалай табуға болады? Үйде жатып, үйде жатпай-ақ, қосымша, жұмысқа қосымша табысты қалай табуға болады? Санат зерттеп, көріп, біліп жүр, құрметті көрермен. Енді 5000 теңгені табудың тағы да бір әдісі бар. Қандай? Көрейік бірге. Бес мың теңгені қалай жұмсауға болады? Таксимен қалаған жеріңе барып қайтасың. Телефонның айлық тарифін жаңартасың. Немесе тойып тамақ ішесің. Ақша жұмсағанда барлығымыз жақсы білеміз, ал табуды ше. Бүгін мен сіздерге көптен бері көрсетіп келіп жүрген кәсіп туралы айтам. Әзер дегенде түсірілімге қол жеткіздік, тек қана сіздер үшін, басқа ешкім үшін емес. Менің артымдағы экранды көріп тұрсыздар ма? Ол жерде алда берген деген жігіт бар. Осы жердегі ең көп айлықты сол алады. 1 миллион теңгеге дейін. 50 метр биіктікте. Қазір біз соған көтерілеміз. Одан сұраймыз, тамақты қалай ішеді, дәретханаға қалай барады. Енді қызық қой, енді мынаған түсіп шығып қайта-қайта жүрмейді ғой. Мәссаған, танаксын түсіре салу керек пе дәлде? Бойымды үрей беледі. Кеттік осылай екеміз тұрайық, сіз арт жатыр оңыз. Mine dostlar, ben 7-15 minut degende Korgan'ın ilgişini elip koydum. Ardında mine ağamızın özü. Biz kanşa metre demiz? 50 metre koydum ya? 41 metre ya? Aha. Mına jerde özünüz iyi kılıp apsız. İyi koy, ikinci iyi koy. Kazı görseteyiniz sizlerge. Mikrofondunuz. Bu ne? Taşke koy. Dalağa sırtqa şeşip kiresin. İçinde bari var. Su var. Mafon var. İçinde bari var. Ben malar tısırır. Ben malar kırıp tısırıyor bari içinde. Tamak video varıp koyalım bu yakın yerde duram. Mına jerde tısıp, kayta şığasın. İki ret tısıp, iki ret götürmesin. Жақсы үйреніп қалғанбыз ғой. Сонымен осы жұмыс жақсы, жоғарыда таза ауа дегендей. Таза ауадан қарап отырасың жігіттерге, жаймендеп жұмыс істей бересің. Музыканы тыңдап, музыка қойып. Енді айтыңызшы жаңа біздің көрермендер қызығуы мүмкін. Қанша алады екен осы жігіттер? Енді айлық ол 600-ден 700-дің арасында ғой қазіргі момент. 700 ғой? 700-ді тек аласың. Айлық жаман емес, жақсы. Бастапқысы 150-ден басталған негізі. Бірінші кезде қазір өсті ғой. Қазір барлық нәрсе қымбаттады. Айлық та өсті ғой. Ол ғана тоқтың не беріп тұрған несі ғой. Сондай волтпен істеп тұр. Тоқтың күші. Ол сіздің рацияңыз. Рация, анау компьютер. Мынау компьютер ма? Компьютер желдің бағытын көрсетіп тұрады. Сонда сіздер неше метр секунд болғанда жел? Сіздер жұмыс істемейсіздер? 15-тен асқанда ғой. 15-тен асса? 15-ке дейін жұмыс істеуге болады. Мына сіздің боя қойыпсыз ғой? Иә, ол енді ішін әдемі болып тұру керек қой. Өзіңіз боядыңыз ба? Өзім боядым. Ішін енді ақ болып, әдемі болып тұру керек қой, үй сияқты болды. Бір бөлмелі пәтер дейсіз. Иә, енді сағат таңертең сағат 8-ден кешкі сағат 7-ге дейін отырғаннан кейін. Бұл жұмыстың ең қиыны не? Ең қиыны, былай қатты қиын не жоқ. Кранды жүргізуді білсең болды, ақырында пісті бересің ғой. Қандай заттарды көтеруге болмайды мысалы? Енді кран көтер алмайтында кейде салмақтар келеді ол. Сол салмақтарға не қылып, қарап, оларды көтеруге тырыспайсың да өзің. Биіктіктен қорқатын крановщиктер бар ма? Бар, ондай көп, ондай крановойлар қазір кезде. Қызығады, айдайым-айдайым етті шыққан кезде жүргіз алмай, биіктіктен қорқып, басы айналып, сондай не бір жағдайлар болып тұрады, ондай арасынан. Сіздер ойла қалмаңыздар, не үшін осылай желкесінен түсіріп жатыр деп. Біріншіден жігіт жұмыс істеп жатыр, екіншіден мына жер өте тар, сондықтан осылай түсірілім жасауға мәжбүрміз. Және алда берген айтып жатыр, бұл 41 метр, одан бөлек 100 метрге дейін крандар бара береді дейді. Үйлердің енді несіне байланыстандайым? Биіктігіне және осы кранның салмағына байланысты. Неғұрлым жоғары көтерілсең, айлығың да сол ғұрлым өсе береді бай. Мен жүргіз көрсем бола ма кранды? Болады ғой. Бола ма не? Қозғалт көруге, е? Мынаның салмағы қанша? Міне көтерке жетқан жүктің қазір біз? 200 килограмм бар дейтін. Иә, иә. Одан артық болмаса кем емес дейсі ол ма жерде? 4-5 центнер бар шығар. Қалай, оң қарай бірем бі? Е, оңға қарай бұлдым, оңға қарай бұлдым. Оны сол естап тұрдым. Жіберсен тоқтап қалады. Мә, саған кран бірге қозғалып жатырмыз ғой қазір. Ал, ақырын, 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 ақырын не? Ақырын, ақырын. Болды онда тұрайық. Біреудің басына мына құрылыс материалдарын төкпей тұрғанда. Расымен, санаттың өмірі қызық. Бірде шеберханаға барып жиһаз дайындайды, бірсе дәл осындай кран қызметкерінің жанына барып 13-ші қабат, бұл құрметті көрермен, 13-ші қабатқа санат өзі көтеріліп 200 килограммдық ауыр дүниені өзі көтеріп алып жүр. Енді елімізде осы бүгін білім күні өтіліп қалай етіп тойланып жатса, енді басқа елдерде түрлі фестивальдар, қызықтар болып жатыр екен. Бірге көрейікші, не болып жатыр екен? Бұл Испанияның Лалиос қаласынан Буньол қаласына жеткізілген 130 тонна қызанақ. Бұл көп көкөніс Месси Томатино фестиваліне арнайы әкелінген. Испаниялықтардың әлемге танымал мерекесінде халық көшеге шығып қызанақпен атысып көңіл көтереді. Tomate normal y corriente de pera. Мына піскен қызанақтарды біз фестивальге дейін салқын температурада сақтаймыз. Бүгін 6 толған жүк көлігі келді. Қазір осының барлығын шараға дайындаймыз. Пандемия себеп болып 2 жыл болмаған фестиваль қайта оралды. Адамдар тағаттана күтіп жүр. Отшашудан кейін жергілікті уақытпен сағат 12:00-де қызанақпен атысу басталады. Фестивальге жыл сайын мыңдаған турист келеді. Биыл да шетелдік азаматтар аз болмайын деп тұр. Ұйымдастырушылар 75-ші фестивальге 15.000 адам қатысады деп болжады. Адамдар бұл фестивальге қатысып, өз уайым қайғыларын ұмытады. Бұл күйзеліспен күресуге көмектеседі. Қаланың әр тұрғыны қызанақ атысына қатысу керек деп санаймын. Өмірдің осындай қызықтарын жіберіп алмай, ләззат алған дұрыс. Месси Томатино фестивалі 1945 жылы ауыл тұрғындарының қақтығысының нәтижесінде пайда болған деседі. Билікке келген адамдарға байланысты бірнеше жыл бойы шараға тыйым салынды. Бұл шара әлемдегі ең ірі фестивальдердің қатарына кіреді. Испания қызанақ атысына дайындалып жатса, Бразилия ауқымды музыкалық шара өткізбекші. Бұл Рио-де-Жанейродегі рок фестивалі. Қала тұрғындары кештің басталған асыға күтіп, тіпті дайындық жұмыстарына қызығушылық танытып отыр. Олар ұйымдастырушылардың жұмысын тамашалауға мүмкіндік алған. 1985 жылдан бері қатысып келем. Біз әрдайым осындамыз. Музыкалық шара бір аптаға созылады. Халық алдында жергілікті жұлдыздардан өзге әлемдік артистер де өнер көрсетеді. Justin Bieber, Dua Lipa, Coldplay сияқты белгілі өнерпаздар бар. Мерекелік отшашу түнгі Кабулдың аспанын жарқ етті. Тәліптер америкалықтардың Ауғанстаннан кеткенін осылайша атап өтті. Олар бұл күнді еркіндік күні деп атады. Отшашудан басқа қаланың әр ауданынан аспанға оқ атылды. Ал елдің еңбек министрлігі болса, 31 тамызды мемлекеттік мереке деп хабарлады. Бір жылдың ішінде Ауғанстанда көптеген әлеуметтік проблемалар пайда болды. Бірақ теңсіздік, аштық, тауардың жетіспеушілігі сияқты қиындықтар халықты тоздырды. Иә, расымен әлемде талай қызық бар. Мағжан Үйсенбаевпен бірге біз Испанияға да бардық, Ауғанстанға да бардық. Ал дәл осы жерде біздің Оян Хабарлы бір ұйықтап жатыр. Оян Хабарлына қарап барша оқушылар дәл осындай жағдайда арманда отырған шығар, дәл осылай арайын болды. Тұрғырып, жаным. Сіздерді оятамын деп, өзі шаршап, ұйықтайын деп отыр. Иә, құрметті көрермен, Испания әлем жаңалықтар деп жатырмыз. Испан демекші. Биыл онда қатты ыстықтан, құрғақшылықтан елде су тапшылығы сезілуде. Кейбір қалаларда шаштаразда бөтелкедегі суды қысқа толқынды пешке жылтып қолдануға мәжбүр. Ал наубайханашылар мен бар дәмхана иелері фонтаннан аққан суды пайдалануға мәжбүр. Тұрғындардың бұрын соңда мұндай қиындық болмағанын айтады тұрғындар. Иә, ал Пәкістанда керісінше бірнеше айдан бері үздіксіз жауған нөсер жауынан елдің біраз аумағын су басып жатыр. Қоршаған ортаны қорғау министрінің айтуынша, Пәкістан аумағының 1/3-і су астында қалған. Шамамен 1000-нан аса адам көз жұмған, қаза тапқандар жайлы нақты ақпарат жоқ. 900 мыңнан аса үй қираған. Тұрғындар баспанасыз қалуда, кейбір жерлерге құтқарушылардың өзі жете алмай жатыр. Ел билігі Біріккен Ұлттар Ұйымына шығып, әлемдік қауымдастықтан көмек сұрауда. Әлемде талай қызық бар, бір жерде, бір елде құрғақшылық, бір жерде топан су басып жатыр. Елім заман болсын дейміз, бастысы Дұрыс айтасың, иә. Оянға қарасаң, расымен ұйқың келеді, сен қасыңда жатып, ізіңде жатып. Иә, қазір енді үзіліп алайық, иә, шағын жарнама. Одан кейін қайта сіздермен қауышамыз. Алыстамаңыздар. Эфирімізге жаңадан қосылған көрермендер, қайырлы таң, ояныңыздар. Бүгінгі күндеріңіз сәттілікке, жақсылыққа, позитивке толы болсын. Білім күні құтты болсын. Ya bölüm gününe karastı, türlü akbaratlar aytıldı. Osıgan deyin, sonun biri, осы салаға енді біраз тоқталамыз. Бүгін соның biri, әлеуметтік желде де, телеарнадағы жаңалықтарда да мектеп формасына қатысты көп айтылды. Кейбір мектептер формаға қатысты ата-аналарға талап қойып жатыр деді. Әкімдіктер берген киімдер үлкен деп жатты. Ya, мектеп формасы бойынша оқу-ағарту министрлігінің мәліметіне сүйенсек, мектеп формасы бұрынғыдай қалады. Мысалы, былтыр қандай киім киді, дәл соны кие береді. Ал кейбір өңірлерде ата-аналардың келісімі бойынша, тұтас бір өңір бойынша бірыңғай мектеп формасы таңдалды. Мысалы, бала оқу жылының ортасында қаладағы басқа мектепке ауысса, қайтадан форма алып жүрмейді, сол киіммен келесі мектепке бара береді екен. Бұл қанша жаңалық? Иә, жақсы жаңалық, иә, шынымен. Осы сұрақ көлемінде жалпы жаңа білім жылы басталып жатыр, иә. Оқу маусымы басталып жатыр. Осыған қатысты мектеп формасы бар, басқа да тақырыптар бар талқылайтын. Жауабын алу үшін Қазақстан Республикасы оқу-ағарту министрінің орынбасары Шолпан Каринованы ортаға шақырып сұхбаттасайықшы. Шолпан ханым, қайырлы таң. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Diyorsunuz, jaygasınız. Şolpan tanıttınız. Sonben biz aytıp жатырмыз, киімге қатысты әлеуметтік желіде де бірталай талқыланды. Енді белгілер отбасыларға арнайы мемлекет тарапынан киім үлестіріледі, бірақ сол киімдерге қатысты мәселелер көтерілді. Өздеріңізде көріп біліп жатқан шығарсыздар, яғни мөлшеріне қатысты. Үлкендерге берілетін мектеп формасын балаларға беріп қойған деген секілді мәселе. Осы жайында тоқталып өтейікші алдым. Рахмет сұрағыңызға. Бірінші сөзімнің алдында барлық жас қазақстандықтарды, оқушыларымызды, олардың ата-аналарын және біздің әріптестеріміз барлық мұғалімдерді білім күнімен құттықтаймын. Жаңа оқу жылы толағай табыстарға толы болсын. Сіздің сұрағыңызға келетін болса, мектеп формасы жайлы. Жалпы әлеуметтік осал топтарындағы отбасыларынан шыққан балаларға әрине жыл сайын көмек жасалады. Бұл бірнеше жылдан бері іске асырылып келе жатқан іс-шара. Мектепке жол акциясының аясында осы істерді біз бірге жергілікті әкімдіктермен атқарамыз. Биылғы жылы бұл жерге қандай өзгерістер енгізілді, соған тоқтап кетейін. Біріншіден екі өзгеріс, үлкен маңызды екі өзгеріс. Біріншісі, былтырғы жыл мысалғы өңірлердегі қаражат көлеміне байланысты оқушыларға жасалатын көмектің көлемі 17 мыңнан 40 мыңға дейін болатын болса, биылғы жылы үкіметтің қаулысымен осы жасалатын көмек 37.300-ден кем емес екендігі белгіленді. Сондықтан барлық оқушыларға осы сумма және одан жоғары суммада биылғы жылы мына мектепке дайындық бойынша суммалар бөлінді. Бұл бірінші жаңалық ата-аналарға биылғы. Екіншіден ата-аналардың көптеп сұрап келе жатқан мәселелері жаңағы дайын киімді оқушыға сатып әперу емес, керегінше ата-аналардың өздерінің есеп шоттарына қаражаттарды жіберіп, әр ата-ана өзінің қалаған мектеп формасын сатып алу мүмкіншілігі берілді. Биылға дейін мұндай мүмкіншілік болмаған. Сондықтан екі осы мүмкіншілікті пайдаланып, биылғы жылы оқушыларды дайындауда осындай өзгешеліктер жасалды. Сондықтан мына мектеп формасын тоқтайтын болсақ, әрине әр мектеп өзінің формасын бекітіп келді. Осы уақытқа дейін осылай болды. 2016 жылдан бастап мектеп формасы енгізілген. Содан бері әр мектеп өзінің тиісті түсін, тиісті формасын таңдап келе жатыр. Биыл да осы қалып отыр, ешқандай өзгерістер бұл жерге енгізілген жоқ. Сондықтан былтырғы мектеп формасы болатын болса, оны келсе де болады. Сондықтан қазір ондай өзгерістер жоқ. Енді әлеуметтік желіде қызу талқыланған тақырыптар бар ғой, біз айтып кеткен мөлшері сай келмейді, өлшемі сай келмейді деген мәселелер бар. Ол сұрақ бойынша біріншіден жаңа тоқтап кеттім, ата-ана өз сатып алатын мүмкіншілік берілді. Ал екіншіден жаңағы кейбір өңірлерде жаңа мектеп формасы сатылып алынған болса, міндетті түрде жаңағы әр оқушының өзінің өлшемі, размері алынып, содан кейін нақты өзіне сәйкес келетін киімді алу тиіс, міндетті түрде. Сіз айтып отырған мәселе Алматы облысында орын алды. Бір ғана осындай біз үшін белгілі бір факт болды. Ол бойынша міндетті түрде білім бөлімдері, білім басқармасы жедел шешімдер қабылдады. Бұл жаңағы отбасына берілген мектептің формасы қайтарылып алып, оған лайықты өзінің өлшемі бар мектеп формасы ұсынылды. Ол осындай бір ғана жайт болды биылғы жылда, және оны жылдам өзгерту бойынша шаралар қабылданды. Бірақ тағы айтамын, біздің министрліктің ұстанымы барлық ата-анаға тиісті көлем шарт бойынша қаражатты есеп шоттарына аудару. Осы мәселені біз барлық білім бөлімдерінің алдарына қойдық. Ата-ана өзі таңдау жасай алады дейсіз ғой, немесе ақшаны қаражатты ала алады, немесе киімді ала алады. Құрметті көрермен, білім саласындағы өзгерістер жаңа маусымға қатысты сұрақтарыңыз, пікірлеріңіз, ұсыныстарыңыз болса, экранда көрсетілген нөмірлерге хабарлассаңыздар болады, хабарлама жіберсеңіздер болады. Және бізге хабарласқан көрермен бар екен осы орайда. Тыңдап көрейікші. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Дәл осы сәтте қойып қойған екен. Байланыс үзіліп қалды. Дегенмен хабарласыңыздар, біз күтеміз. Сұрақтарыңыз, сауалдарыңыз, пікірлеріңіз болса күтеміз. Назар аудартқан тағы бір мәселе. Аймағамбетов, яғни оқу арту министрінің мәлімдеуінше, келесі жылы 3 ауысымда оқитын мектептерден басқа барлық 3 ауысымда оқитын мектептерден басқа барлық білім ошақтары 5 күндік жұмыс форматына көшеді. Бұл енді бөліп жару емес пе? Яғни бір мұғалімдер бір мектепте сенбі күні жұмыс істейді, біреу жұма күні демалады деген секілді, бірақ жалақысы да сол көлемде қалады. Бұндай мүмкіншіліктер биылғы оқу жылында берілді. Барлық білім мекемелеріне 5 күндік оқу режиміне көшуге мүмкіншіліктер жасалды. Бірінші тептен бұл мектептерге ұсынылатын типтік оқу жоспарларының осы сағаттарға сәйкес келетіндігін айтып кетуіміз керек. Ал енді 5 күндік көшуге байланысты сіздің сұрағыңызға қатысты. Әрине, 3 ауысымдық мектептер бар. Оны жоқ деп айта алмаймыз. 140-қа жоқ 3 ауысымдық мектептер бар. Бұл жерде әрине оқу процесін ұйымдастырудың өзінің ерекшеліктері бар. 3 ауысымдық мектепті жоюдың да бірнеше жүйелі жұмыстар жасалып жатыр. Бұл жерде еліміздің президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың тапсырмасына қатысты 1000 мектеп жобасы іске асырылып жатыр. Тек қана былтырғы жылдың өзінде 277 мектеп іске қосылды. Биылғы жыл 225 мектеп іске асылады деп күтудеміз. Қазір осы 1 қыркүйекке соның 81 ашылды. 81 жаңа мектеп ашылды. Сондықтан 3 ауысымдық проблема бар, бірақ оның шешу жолдары да бар. Әрине, бұл мектептерде жаңа 5 күндікке көшу мүмкіншілігі жоқ. Бірақ алдағы уақытта биылғы жылдың өзінде жылдың соңына дейін енгізілетін мектептер бар. 3 ауысымдық мәселелер шешіліп, бірте-бірте олардың барлығы да 5 күндікке көшеді. Әрине, сенбі, жексенбі 2 күнде малыста оқушыларға ең бастысы өзінің отбасында ата-аналармен бірге араласып, одан басқа қосымша білім мекемелеріне барып, өзінің жаңа білімдерін тереңдететін де мүмкіншіліктер бар. Мұғалімдер үшін әрине демалыс. Мұғалімдердің жұмысын айта кетуіміз керек. Әр күні 45 минуттан бірнеше сабақ өткізетін мұғалімге 2 күн демалыс өте қажет. Сондықтан мұғалімдердің демалуына да біз жағдай жасауымыз керек. Осы орайда енді нақтылап кетейік. Сенбі күні демалмайтын, жұмыс істейтін мұғалімдерге, ұстаздарға қосымша жалақы деген секілді дүниелер бола ма? Жоқ, мұғалімдердің жалақысы негізі мына тарификацияға қатысты белгіленген сағатқа байланысты іске асырылады, осыған байланысты төленеді. Енді дәл қазір тікелей эфирімізге хабарласып тұрған көрермен бар екен. Қайырлы таң, тыңдап тұрмыз, аты жөніңіз, қай қаладан хабарласып тұрсыз? Тағы да байланыс үзіліп кеткен сияқты, иә? Жарайды. Енді көрермендер қоңырау шалғаннан кейін, соңына дейін күтіңіздер, міндетті түрде сіздермен байланысқа шығамыз, хабарласыңыздар, күтеміз. Тағы бір мәселе өте маңызды. Бірінші сыныптан бастап үш түрлілік деген болмайды. Екінші сыныптан бастап орыс тілі қосылады, үшінші сыныптан бастап ағылшын тілі қосылады. Осы ақпаратқа қатысты бүкіл мәліметтерде оқу арту министрлігінің жазбаларын қарасақ, ведомство жүргізген арнайы зерттеулер мен сараптамалардың қорытындылары бойынша деп белгіленеді. Нақты айтып беріңізші, қандай зерттеулер жүргізілді? Сол балаларды алып, ортаға алып, жоқ, ағылшынша болмайды екен деген бағытта зерттеу жүргізілді ме, әлде? Бұл жерде айта кету керек, сұрағыңыз түсінікті, рахмет. Бұл жерде айта кету керек, жалпы білімнің мазмұнын жасайтын үлкен қара шаңырақ бұл Ыбырай Алтынсарин атындағы ұлттық білім академиясы. Үлкен академия, бұл жерде ғалымдар бар, бұл жерде әдіскерлер жұмыс істейді. Бұл көп жылдан бері зерттеп келатқан мәселе. Оны жаңағы белгілі балаларды бүгін алып немесе кеше алып зерттеп қойды деген мәселе емес. Жалпы олар білімнің мазмұнын, мемлекеттік стандарттарды, оқу бағдарламаларын, оқу жоспарларын қалыптастыратын үлкен қара шаңырақ. Сондықтан бұл жерде көп жылғы еңбектің арқасында ғалымдар әдіскерлердің ұсынып отырғаны. Қазіргі күні балалар 6 жастан мектепке барады. 6 жастан баланың мектепке барған кезде бірден оның жаңағы өзінің ана тілінде, қазақ тілінде оқитын бала ана тілін үйрену керек. Өзінің әліппесін, оның графикасын, оның ережелерін үйрену керек, оны жазып үйрену керек. Сонымен қатар ол жерде орыс тілі және ағылшын тілі, 3 тілді қатар графикасын алып жүру әрине де бала үшін шын мәнісінде де үлкен ауыртпашылық тудырады. Бұл 6 жастағы кішкентай балаға. Сондықтан осы зерттеулердің, әдіскерлердің ұсынымының нәтижесінде осындай ұсынылды. Бірақ бұл деген тілдерді оқу қажет емес деген сұрақ қалып келмейді. Әрі қарай оқу жылындағы тілдердің интенсивтілігі артырылады. Сондықтан бірінші сыныпта бұл өзінің ана тілінде білім алып, өзінің ойын, пікірін, жазу, ойлау қабілетін қалыптастырған бала келесі тілдерді үйренуге де үлкен мүмкіншіліктер ашатындығы дәлелденіп отыр. Көп елдердің практикасында да бұндай тәжірибе бар. Түсінікті. Шолпан ханым, бізге хабар салмай айтқан көрермендер бар екен. Тыңдап көрейікші. Қайырлы таң, тыңдап тұрмын сізді. Саламатсыз ба? Бізге менің қызым 9 сынып, сіз мектеп бағдарламасы бойынша көмек беріледі деп жатырсыз ғой. Инвалид первая группа, үйден оқытылады, ешқандай бізге көмек жоқ мектептен. Жағдайыңыз нақты түсіндіріп өтіңізші, қай жақтан, қай қаладан хабарласып отырсыз? Қызылорда облысы. Қызылорда облысы, және 9-шы сыныпта оқиды балаңыз, ә? Иә, иә. Және нақты сұрағыңыз? Онда Қызылорда облысының қай өңірінен нақты айтсаңыз, балаңыздың аты жөнін біз міндетті түрде бұл сұрақты жеке қарастырайық. Жаңақорған районы. Жаңақорған, балаңыздың аты жөні? Наилбаева Карашаш. Наилбаева Карасhash. Жақсы, сізге білім басқармасынан хабарласып, барлық жағдайыңызды анықтайды. Негізі бұндай жағдай болуға тиіс емес. Негізі қалай болуға түсіндіру өтейші? Негізі, мына көмек жасалатын топтарға кімдер жатады деген сұрақ қой бір жерде. Бірінші кезекте бұл мына аз қамтылған отбасылары. Бұл жерде мына жергілікті әкімдіктердің анықтамалары болады. Жаңағы семьяның, отбасының кірістеріне байланысты, алатын қаражаттарының сомасына байланысты. Осы анықтамалар негізінде анықталған тізім. Екіншіден, жаңағы отбасында мүгедектігі бар балалардың отбастары. Одан кейін әртүрлі жағдайлардан зардап шеккендер, бұл жерде табиғи зардап шеккендер болатын болса, басқа да зардап шеккендер болатын болса, және де білім саласында 5-ші тағы категория бар. Бұл категорияның ішінде шын мәнісінде де отбасындағы жағдайындағы қаражатының шегі жетіп тұр, бірақ көмекті қажет ететін отбасылар бар. Бұндай жағдайларда жаңағы осы кісінің айтып отырған, көрерменнің айтып отырған сұрағына байланысты әрбір мектептің ішінде осындай тиісті тізім қалыптастырып, оларға да көмек жасалады. Міндетті түрде мемлекет тарапынан 5 санаты белгіленген білім саласында оларға көмек жасалады. Көмек жасалмай жатса, құрметті көрермен, дәл осылай кімге хабарласа болады? Бұл бойынша білім басқармаларына хабарласса болады, немесе жергілікті территорияларда біздің оқу ағарту министрлігінің сапаны бақылау басқармалары бар, сол жерге де хабарласса болады. Құрметті көрермен, Шолпан ханыммен сұхбатымызды әрі қарай да жалғастырамыз. Еңбекке баулу, жиналыс форматы деген секілді жаңа өзгерістер бар, сол жайында сұрақтар да бар. Ал әзірге кішігірім жарнама. Эфирге жаңадан қосылған көрермендер, қайырлы таң. Таң берекелі болсын, күндеріңіз сәтті өтсін, тағы да құттықтап қояйық, білім күні құтты болсын, сәттілікке толы болсын. Енді тағы да қонағымызды таныстыра кетейін, иә? Қазақстан Республикасының оқу ағарту министрлігінің орынбасары Шолпан Танатқызы студияда. Тағы да қош келдіңіз. Енді осы білім күні деп жатырмыз, жаңа оқу маусымы басталған байланысты көптеген сұрақтар бар. Толассыз бізге қоңырау шалып жатыр. Соның бірін тыңдап көрейікші қазір. Қайырлы таң, тыңдап тұрмыз сізді. Алло, саламатсыздар ма? Сәлеметсіз бе? Саламатсыз. Кешіріңіз, мен Шолпан ханымға рахмет айтқым келеді. Алматы қаласынан хабарласып тұрмын. Номер 158 мектеп бізге жақсы көмек берді. Балалы анамын, 6 қызым бар. Бірақ бір сұрақ қойғым келіп тұр. Мен ыстық тамаққа іліне алмай қалдым. 3 қызым мектепте оқиды жоғары сыныпта. Оларды қалай ыстық тамаққа іліндіруге болады? Айыппұдан ақтап келіп, соған байланысты ыстық тамаққа іліне алмай қалдық. Неге, не себепті іліне алмай қалдыңыз? Оны алдын ала құжат жинау керек болды ма? Соған үлгермей қалдыңыз ба? Әлде қалай болды жағдай? Отказ болғаны, мен жаңадан босандым да, соған байланысты отказ болып қалды. Жаңа, сүйінші бұл ақша, не ақша түскенге байланысы атқаз болып қалды. Түсінікті. Түсінікті. Біріншіден сіздің балаларыңызға үлкен сәттілік тілеймін оқу жылында. Жаңағы сіз көтерген мәселеге қатысты, сізге көмек жасалған болса, жалпы оқу жылының басында ата-анаға көмек жасалып, баласын мектепке жинауға көмек жасалса, әрі қарайғы уақытта тамақтануда да көмек жасалады. Сондықтан сіздің барлық анықтамаларыңызды біз алайық, тағы да қарастырайық. Мектептерге мектеппен байланысты, жаңа мектеп өзі анықтап көмекті ұйымдастыра алады бұл жағдайда. Сондықтан сіздің 6 балаңыз бар, сіз бірінші 40-42-ке байланысты көмекті алдыңыз, арғарай ыстық тамақпен қамтылуға да мүмкіншілік бар. Құрметті көрермен, енді қай қаладан хабарласып тұрсыз, қай мектеп және аты жөніңізді айтып жіберсеңіз? Алматы қаласы 152-ші номер мектеп. 152-ші мектеп. Балаңыздың аты жөні? Қансит Мадина. Қайталап жіберіңізші? Қансит Мадина. Қансит Мадина, иә? Aha, түсінікті, енді бұл мәселе назарда болады шығар деген үміттеміз. Енді еңбекке баулу туралы айтайықшы, еңбекке баулу пәні енгізіледі. Қандай форматта өтеді ол? Еңбекке баулу сабағы биылғы жылы қайтадан қайтарылған сабақ. Бірінші сыныптан басталады, биылғы жылы тек бірінші сыныптар кіреді осыпанмен. Осыған дейінгі аралықта көркем еңбек сабағы жүргізіліп келді. Көркем еңбек сабағының құрамында бұрынғы барлық адамдарға түсінікті еңбекке баулу және бейнелеу өнер сабағы бірге болған. Қазір бұл екі сабақ бөлініп, екі сабақ ретінде оқытылады. Форматы бұл кішкентай бастауыш сыныптардың форматында жаңағы ең біріншіден баланың кішкентай балалардың қолдың моторикасын жақсартуға байланысты, жылдам қозғалуға байланысты, қолмен еңбектенуге байланысты әртүрлі жұмыстар бойынша оқу бағдарламасы қарастырылған. Осылай жүргізілетін болады. Ал енді 5-9 сыныптарда бұл технология пәні әрі қарай да жалғастырылатын болады. Жақсы, рахмет келгеніңізге. Көптеген мәселеге нүкте қойдық деп ойлаймыз. Жаңа маусымға кіріп жатырмыз. Енді бірінші қыркүйек сіздер үшін де мереке. Құтты болсын, барлығы осы жыл сәтмен болсын деп тілейміз. Рахмет. Уақыт бөліп келгеніңізге рахмет. Күніңіз сәтті өтсін. Рахмет. Енді осы құрметті көрермен мектеп демекші, мектептегі балалардың құқығы туралы не білеміз? Осы жайында Жаңабике Қабдылда қазір айтып береді. Сәлем. Кезінде біз үшін құқық сөзі таңсық ет, алайда заман талабы құқықты білуді талап етеді. Мәселен, сіз балаңыздың мектепте қандай құқығы бар екенін білесіз бе? Соңғы уақытта оқушының құқығы бұзылған жағдайлар жиі кездеседі. Есіңізде болса, 2021 жылы Қарағанды облысында мұғалім 8-ші сынып оқушыларына жағымсыз сөздер айтқан видеолар әлеуметтік желіге тарады. Жұрттың ашуына тиді. Бұған байланысты заң не дейді? Конституцияның 17-ші бабында былай делінген. Адамның қадір қасиетіне қол сұғылмайды. Ешкімді азаптауға, оған зорлық-зомбылық жасауға, басқадай қатыгездік немесе адамды қадір қасиетін қорлайтындай жәбір көрсетуге не жазалауға болмайды. Қылмыстық кодексте қорлау деп аталатын 131-ші бап бар. Қорлау, яғни басқа адамның абыройы мен қадір қасиетін әдепсіз түрде кемсіту. Бірі 100 айлық есептік көрсеткішке дейінгі мөлшерде айыппұл салуға, не сол мөлшерде түзеу жұмыстарына, не 120 сағатқа дейінгі мерзімге қоғамдық жұмыстарға тартуға жазаланады. Алматыда мұғалім ұрып балағаттаған оқушының анасы мектепті сотқа бермекші. Алматы облысында оқушыға қол көтерген мұғалім жұмыстан қуылды. Алматылық мұғалім оқушыны ұрып балағаттаған. Алматы облысында ер мұғалім оқушыларды қатыгездікпен ұрды. Мұғалімнің кінәсі дәлелденсе, іс сотқа дейін жетсе, келтірілген зиян мөлшері анықталып, мұғалім жауапкершілікке тартылады. 106-шы бап. Денсаулыққа қасақана ауыр зиян келтіру 3 жылдан 8 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығын шектеуге, не сол мерзімге бас бостандығынан айыруға жазаланады. Сонымен қатар, мұғалімдер баланың телефонын алуға, мәжбүрлі түрде тазалық жұмыстарын жасатуға, белгісіз себептермен дүкенге жіберуге мүлдем құқы жоқ. Атап өткен бұзушылықтар орын алған жағдайда қайтпек керек. Ең алдымен ата-ана мұғаліммен сөйлесу керек, білім басқармасына және сотқа жүгіну керек. Егер ісіңіздің тезірек жүзеге асқанын қаласаңыз, онда бұқаралық ақпарат құралдарынан немесе блогерлерден көмек сұрау керек. Қысқасы, оянда хақыңды біл. Я, Жаңабеке, көп-көп рахмет. Тағы да айта кетейік, балалар да, ата-аналар да, ұстаздар да баланың құқығын қорғау туралы ақпараттармен танысу керек, білу қажет. Я, құрметті көрермен, қыркүйекте мектепте балалар мектепке барса, телеарналар жаңа маусымға дайындалады. Хабар телеарнасының қарқынын өздеріңізде көріп біліп отырған шығарсыздар, бірнеше жаңа жоба бар, жаңа бағдарламалар бар. Және онан бөлек ақпарат айдында ойып тұр орын алған Xabar 24 телеарнасына биыл 10 жыл, енді осы мәселелер төңірегінде қазір Xabar арнасының басқарма төрағасы Берік Уәлиұлын, Xabar агенттігінің басқарма төрағасы Берік Уәлиұлын ортаға шақырып, сұхбаттасып білейікші өзінен. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Қош келдіңіз. Ассалам. Алейкум ассалам. Құтты болсын. Құтты болсын барлығы. Берік Уәлиұлы, бүгін 1-ші қыркүйек деп жатырмыз. Алғаш рет мектеп табалдырын қашан аттадыңыз? Неше жыл болды? О, 83 жылы. 83 жылы. Иә. Тәртіпті оқушы болдыңыз ба? Тәртіпті бастаушы беске оқыдым. Енді жаңа маусым деп жатырмыз. Xabar 24 телеарнасының 10 жылдығы деп жатырмыз. Осы телеарнаның медиа нарықтағы рөлі жайында бағыт-бағдар туралы тоқталсақ. Иә, бүгінгі 1-ші қыркүйек бұл өте бір жаңа өзіңіз кіріспесінде айтып өткенде, шынымен де өте ерекше күн, білім күні, барша осы білім саласында қызмет етіп жүрген ұстаздарды, одан кейін оқушыларды, студенттерді, жалпы ата-аналарды осы білім күнімен құттықтайын біріншіден. Екіншіден жаңа әңгіменің ауанын осы телевидение саласына бұрғаннан кейін, жалпы осы күзде тағы бір үлкен ол телемаусым, барлық телеарналар бүкіл осы жаңа телемаусымға дайындалады, өздерінің жаңа өнімдерін ұсынады. Бұл да бір үлкен науқан. Одан кейінгі саяси өмірде осы қыркүйек айынан бастау алады. Жалпы осы қыркүйектің бастауымен көптеген еліміздің өмірінде біраз жаңғырулар болады. Жаңалықтар болады. Бәрі жаңалық күтеді. Сол бізде Xabar агенттігі өзінің 3 телеарнасымен бірге тас түйін осы жаңа маусымға үлкен дайындықпен келіп отыр. Соны күнделікті өздеріңізге жеткізіп, осы Оян арқылы да жаңалықтарымызбен бөлісіп жатыр. Көрермендер оның бәріне хабардар деп ойлаймын. Енді бүгін тағы бір ең басты айтулы күн, дата ол Xabar 24 телеарнасының 10 жылдығы. Тура 10 жыл бұрын түнгі сағат 12-ні осы 1-ші қыркүйек қарағаннан бастап, міне бүгінгі 10 жыл бойы біздің Xabar агенттігінің тілшілері 24 сағат бойы нон-стоп режимінде хабар таратып келе жатыр. Бұл барша біздің Xabar 24-тің тілшілерінің қызметкерлерін, жалпы Xabar агенттігінің қызметкерлерін осы айтулы мерекемен құттықтаймын. Бұл енді аз мерзім емес, телевидение саласында бұл 10 жыл деген үлкен бір белес, үлкен бір меже. Осы 10 жылдықты бірге бағындырып, жаңа үлкен телемаусымда жаңа жаңалықтармен келіп отырған барша 24-тің қызметкерлерімен қатар көрермендерді құттықтағым келеді. Әрине. Осы Xabar 24 телеарнасы нарықта, айтып жатырмыз, ойып тұрып, орналар, дүние, телеарна несімен ерекше? Енді Xabar 24 телеарнасының, шынын айтуымыз керек, бұл басты ерекшелігі, бұл өз айтып тұрғанда 24 сағат бойы көрерменге жаңалықтар таратады. Біздің өңірлерде бүкіл облыста тілшілер қосынымыз бар. Ол жерде тек қана 50-ден астам тілшілер жұмыс жасайды. Және әлемнің 16 мемлекетінен біз 9 мемлекетінде тілшілер қосынымыз бар. Және де тағы да 7 мемлекетте сол жақтан фрилансер дейміз, жалдамалы жергілікті азаматтар жұмысқа тартып, жиыны әлемнің 16 мемлекетінен біз осы көрермендерге хабар таратамыз. Одан кейін бұның 24-тің ерекшелігі үздіксіз, тоқтаусыз елге жедел ақпарат тарату. Одан кейін мына біздің шын айтуымыз керек, осы қаңтар оқиғасы кезінде де, мына әлемді жайлаған осы пандемия кезінде де Xabar 24 арнасы тілшілері үздіксіз елге хабар таратып, еліміздегі бірден-бір бірегей телеарна болған біз мақтанышпен айта аламыз. Бұл енді өздеріңіз білесіздер, елдің бәрі үйден шықпай, барлығын үйден шығармауға үндеген де, сол оқиға орнында жүрген де, посттарда да жүрген, мына үлкен ауруханалар, дәрігерлерде де жүрген, жедел жәрдемнің ішінде бірге репортаж жасаған осы біздің Xabar 24-тің тілшілері болады. Бұл осымен ерекше, және де бұл еліміздегі жалғыз 24 сағат бойы хабар тарататын арна. және де тұмар деген өзіміздің журналистер арасында өздеріңіз білесіздер, телевизиялық байқау бар. Өзі ұйымдастырылғанына 6 жыл болған. 6-шы рет. Соның үшеуін осы Xabar 24-тің осы ақпарат таратуының бірінші үздік болды. Соның өзі де біраз жетістікті аңғартса керек. Ал енді биылғы телемаусымға Xabar 24 қандай жаңалығымен келе жатыр дегенге келетін болсақ, жалпы біз қазіргі таңда біздің Xabar 24 арнасында барлық қысқа нұсқа нақты 5 минуттық, 10 минуттық бұл ақпараттық негіздегі хабарлар, ол жерде ұзақ сонар ұзын материалдар жоқ. Яғни біз нон-стоп режимде көрерменді өзімізден алыстатып алмас үшін қысқа-қысқа жедел ақпарат, қайтадан 5 минуттық, 10 минуттық хабар болса, оның өзі ақпараттық негіздегі хабарлар. Одан бірден ары қарай қайтадан әр сағаттың басында жаңалықтар беріп отырамыз. Өздеріңіз көріп отырасыздар. Әрі осы әсіресе осы жаңалыққа әуесі адамдардың барлығының бөлмесінде, мысалы мемлекеттік қызметкерлердің кабинеттерінде осы Xabar 24 арнасы қосылып тұрады. Қазіргі таңда Xabar 24-ті жалпы жиыны 35 бағдарлама эфирге шығып жатыр. Телемаусымға, жаңа телемаусымға 35-тің біз 19-ын жаңа бағдарлама ашып отырмыз. 19 деген аз емес, телевидение саласында жұмыс істеп жүрген азаматтар оны білу керек. Оның артында қаншама адам тұр, қаншама еңбек бар. Оның ішіндегі мысалы ең ауқымдысы осы жақында ғана көрерменге осы аптада жол тартқан бұл президент деген программа. Ол президенттің осы апта сайынғы жұмысын жаңа қырынан біздің әділ деген журналистіміз екі тілде жасайды. Президенттің сапарларында бірге болады, қасында жүреді. Алғашқы хабарын осы Бакуға барған ресми сапар жөнінде жасады. Эфирден көрсеттік, жақсы елдер дұрыс қабылдады. Өзімде әлеуметтік желімен бөлістім оны. Сол себепті бұл өте үлкен хабар. Осы бағдарлама туралы айтып кетейікші. Бірегей бағдарлама сияқты Қазақстанда мұндай болған жоқ. Нарықта тың идея қайдан келді жалпы? Ол идея деген жалпы жылдың басында осы ақпан айының басында Ерлан Тынбайұлы, ол кезде мемлекеттік хатшы, қазір мемлекеттік кеңесші, сол кезде бір ақылдасып отырып, бір ой келгенде осындай бір бағдарламаны жүзеге асырды. Ол кезде мен өздеріңіз білесіздер, президенттің баспасөз хатшысымын. Содан осындай бағдарламаны өмірге әкелу туралы ой туындады да, Xabar 24 арнасына енді ұсынған болатынбыз. Енді қызық бұл сол ақпан айының ортасында болған оқиға кейінен өсе мен наурыз айының соңында былайша айтқанда 40 күннен кейін осы Xabar агенттігіне басқарма төрағасы болып келдім. Сол жұмыстарға жалғастырдық. Одан кейінгі мына қазіргі баспасөз хатшысы Руслан Желдібай мырза да оны өте қуаттап, қолдап, осы бағдарламаны осы 24-тен шығарған дұрыс деп сол бастаған жұмысымыздарға жалғастырып, бұл енді мен енді ол президенттің қасында жүргенін білем, ол қаншалықты оның съемкаларының түсірілімінің оған ұрсат берілуі бар, қай жерлерге кіретіні бар, протокол бойынша қандай шараларды атқарылу керек, оның бар үлкен ауқымды жұмыс. Соған келісімді алып, қазіргі таңда сол баспасөз қызметімен Xabar 24-тің бірлескен жобасы деп айтсақ та болады. Көрерменге жол тартты, өте дұрыс байқап отырсыз. Бұндай бірегей жоба бұрын-соңды болған жоқ. Және де бұл тек қана стандартты сөйледі, айтылды, стандартты пландарды қиып-қиып жапсырылған жиынтық хабар емес. Бұл жаңағы жүргізуші өзі сөйлеп жүріп арасында камераға қарап тұрып сөйлейді. Болмаса осындай неде кіріп бара жатыр, осынша уақыт мысалы Гейдер Алиев президенттің күтіп алуға шықты, бөле жүріп келе жатыр. Барлығы шынайы дейсіз. Бәрі шынайы. Былайша айтқанда ресми ақпараттарда қолданылмайтын кадрлармен кейбір протоколдық дайындық жұмыстарын жүріп жатқандығын көрсетеді. Бұл енді әрине қызық деп ойлаймын. Иә, расымен мен алғашқы бағдарламасын көрдім. Президенттің гольф машинесінде жүрген қызықты кадрлар маған өте ұнады шынында. Иә. Оның сондай да ерекше кадрларды қолданады. Бұл енді көрерменге қызық болады деп ойлаймын. Оның үстінде жас журналист, түсірілу операторларында жұмысы өзгеше. Статистикалық жаңағы пландарды қолданбайды, жаңағы иықтан түсіріп жүріп, еркін, былайша айтқанда жан-жаққа қарау, сонда еркін қолданады. Айтпақшы, бүгін тағы да бір ерекше күн. Тура 3 ай бұрын, 1-ші маусымда Оян бағдарламасы эфирге шығып, осы жерге келіп едім ғой. Сіздердің шайлықтарыңыз құтты болсын. 3 ай бұрын Никей біздің Оян Xabar ұлында қолға алып. Сіздің қолыңыздағы қағаздар. Біздің Алмас Айдартау еді, Оян Хабарұлы деп. Иә, ол Оян. Қазір қашып жүр бізден. Өсіп қалыпты. Мен де сол кезде ат қоюға атсалысып едім. Иә. Есіме түсіп жатыр. Иә, енді Берік Әлиұлы қазір Xabar 24-тің тақырыбын қорытындылайық. Түрлі пабликтер бар, әлеуметтік желіде қаңқу-саңқу әңгімелер толып жүреді. Осы сәтте ресми ақпарат Xabar 24-тің бағыт-бағдар жайында бір қорытындылап өтейікші. Xabar агенттігінің жалпы ішіне құрамына кіретін Xabar 24-тің басты ұраны жаңалық бізден басталады. Мы делаем новости, орысшасы, қазақшасы жаңалық бізден басталады. Шын мәнісінде жаңалық бізден басталады. Өйткені әр сағаттың басында, жаңа жоғарда айтып өткендей, елімізде бірде-бір телеарна жоқ ондай. Әр сағаттың басында жаңадан, жаңа жаңалықтарды бірден көрерменге ұсынып отыратын осындай бірегей арна, оның басты ерекшелігі де сол. Және де біздің студиямыз бар, өткенде біз ABU Азия Тынық Мұхиты елдерінің басшыларының басын қосып, осы 26-шы тамыз күні үлкен бір жиын өткіздік. Xabar агенттігі сол жерде 15-тен астам елдің өкілдері келді. Жапония, Корея, Малайзия, Түркия, Иран, Пакистан, Индия деген сияқты. Солардың өздеріне біз осы өзіміздің ғимараттағы Xabar 24-тің студиясын көрсеттік. Сол кезде олар өздері таңғалып кетті. Кейбір елдерде ондай роботталған автоматты түрде өзі түсіретін операторсыз бізде сондай рейсте жүргізілген студия бар. Ол жерде енді тек қана жүргізуші кіреді, оның барлығын автоматты түрде робот өзі басқарып, өзі түсіріп, камераны жақындатады, алыстатады, ірі план, общий план, средний план, крупный план деп сөйлейміз мүмкін. Сондай пландардың барлығын өзі жасайды. Сондай студия мысалға біздің елімізде ол жалғыз студия, ол тек қана Xabar 24-те бар. Жалпы Орта Азияда да жоқ ондай. Соны ол жаңа келген шетелдік мамандардың өзі таңырқап, таңғалып, жақсы кентеп кетті мысалы. Ал енді біз 24 жалықпаймыз. Хабарды елден бұрын бірінші болып елге жеткізуге тырысамыз. Біздің тілшілеріміздің де басты ұстаным бағыты сол. Сол бағытта жұмыс жасап келе жатыр. Бізде күнделікті бұл конвейер ғой. Жаңалықтар шығып жатыр. Бір сағат бұрын көрсеткен жаңалығыңды екінші сағатта қойсаң, ол қайталау болып есептеледі. Сол себепті біздің тілшілеріміз жаңа ақпаратты, жаңа хабар таратуға ұмтылады. Енді қорытынды сұрақ болсын, жаңа маусым деп жатырмыз. Xabar телеарнасы жайында қорытындылайықшы. Күнде көріп жатырмыз. Xabar'дың Instagram'да да, әлеуметтік желіде де, сіздің Facebook парақшаңызда да, Instagram'да да, Xabar'да жаңа бағдарламалар, жаңа есімдер пайда болып жатыр. Осы жайында толықтырып айтып кетсек. Иә, бұл біздің енді жаңа маусымда көрермендерде бұл енді теленарық деген оның бәсеке, әріптестер бар, шығармашылық бәсеке. Біз өзіміздің жақсы өнімдерімізді көрсетуіміз керек. Аудиторияны басқа арналардан былайша айтқан кезде өзіміздің арнаға бұрып алуымыз керек. Қазір техниканың дамыған заманы, қолында пульт тұр. Баяғыдағы біздің бала кезіміздегідей жүгіріп барып каналды ауыстырмайсың ғой, қолда отырып тез ауыстыра салсаң, кішкене ғана жалықтырған бағдарлама болатын болса, ол адамдар келесі ауысып кетеді. Солай емес пе? Сол үшін біздің Xabar агенттігінің құрамына кіретін 3 ірі телеарнамыз бар. Ол Xabar арнасы, Xabar 24 және ел арна. Соған біз жаңа маусымда үлкен жаңалықпен келіп отырмыз. Енді Xabar'дан бастайтын болсам, Xabar'дың өзінде биылғы телемаусымда 30 бағдарламаны алып келіп отырмыз. Бұл енді өте үлкен жұмыс, оның артында қаншама адамдар тұр. Оның ішінде жаңа есімдер бар, өзіңіз айтқандай, жаңа жүргізушілер келіп жатыр. Үлкен-үлкен мега жобаларымыз бар. Ол мысалға күнде өздеріңіз ешерден түсірілімі жүріп жатқан Жетіқазына бағдарламасы. Бұл бүкіл облыстардың 13 облыспен, 17 облыспен 3 қаланың бүкіл 10 сайыс бойынша сайысат. Сол бар. Одан кейінгі 60 ақынның бірдей тағы да 20 облыс қаланың ақындар сайысатын тағы да асыл домбыра жобасы бар. Одан бөлек үлкен-үлкен күнделікті біздің мақсат деген қорытынды жаңалықтарымыз, бұл жаңалықтарымыздың өзін біз осы дүйсенбіден бастап жаңа форматқа көшірейік деп жатырмыз. Қысқаша 10 минуттық жаңалық, оның бірден сол күннің негізгі басты оқиғасы не болды? Мысалы, бүгін жолдауды талқылап, арғай бірден сол тақырыпқа өтіп кетеді. Оны мақсат толықпай жүргізеді, орысшасын Palinka men bizning Adil degan yigit kelekdesib jurgizat. Odan keyin kundalikda efirga chiqatib aynalayın degan бағдарламамыз бар. Жаңа маусым тағы бір жаңалық осы Оян бағдарламасының өзі осы жаңа телемаусым. Біз енді 1-қыркүйекті күтпей 1-ші маусымда ежеге шығып кеттіге. Сондай салған біз ғой. Иә, 1-ші негіз бастап бергеніміз Оянмен бәрін оятып, жаңа маусымды бастап кеттік ерте. Бұл аяқтарыңыз жеңіл болды. Одан мына біздің жаңа жоғарыда айтып өткен 35 бағдарламасы бар. Оның 19 жаңа деп айтып кеттім 24. Жаңа бағдарламаларым келіп отыр. Айтпақшы өзімді эфирге оралайын деп жатырмын. Қандай бағдарлама? Көрдіңіз. Жаңалық, мұны біз естіген жоқпыз. Сонымен инсайт жаңалық, өзіңіздің аузыңыздан естіп, қандай бағдарлама? Бүгіннен бастап мен Xabar 24 арнасында бет-бет бағдарламасын жаңғыртып эфирге шығайын деп отырмын. Керемет. Бет-бетті кезінде ата-әжелеріміз, ағаларымыз асыға күтетін. Қандай форматта болады? Тікелей эфирде еркін әңгіме, үлкен мемлекеттік жоғары лауазымды тұлғалармен тікелей эфирде сұхбат болады. Бүгін енді мемлекет басшысының халыққа кезекті үлкен жолдауы, жалпы бұл жолдау 5-ші рет өткізіліп отыр. Соған енді еліміздегі конституциялық биліктің тармақтарының 5 негізгі тармағының 3-ші тармағы мәжіліс төрағасы Ерлан Жақанұлы Қошанов шақырып отырмын. Ол кісі келісім беріп отыр бүгінгі эфирге келуге. Сол себепті кешкі сағат 7:30-да жаңғырған 24-тегі бет-бетті көріңіздер. Әр апта сайын эфирге шығып тұрады. Иә, керемет. Құрметті көрермен, бұл біз үшін де үлкен жаңалық болды. Өздеріңіз сүйіп тыңдайтын, көретін Берік Уәлиұлы теледидарға қайта оралып жатыр. Бет-бет бағдарламасы, сауат сараптама, есімдер, керемет көріп, сәттілік тілейміз. Хабар арнасы, Хабар агенттігі қосулы болсын, құрметті көрермен. Жаңа маусым қарқынды дайындық, өздеріңіз көріп отырсыздар, қаншама төгілген тер. Оның арасында Оян да бар. Осы жаңалықпен таныстырған Берік Уәлиұлы, Хабар агенттігінің басқарма төрағасы. Рахмет сізге, күніңіз сәтті өтсін. Рахмет. Бүгін сонымен білім күні, Хабар арнасына 10 жыл құтты болсын. Енді білім күніне орай бір-екі сөз тілейіңіз. Оқушыларға, ұстаздарға. Жалпы оқушылар қауымына, ұстаздар қауымына осы бүгінгі білім күнімен шын жүректен құттықтаймын. Енді білім күні дегенде ол әр отбасын айланып өтпейтін бұл күн, мереке. Өйткені әр үйде оқушы бар, ата-ана бар деген сияқты, студент бар. Барша осы қауымды бүгінгі білім күнімен құттықтаймыз. Оқуды, білімді осы жаңа оқу жылында жақсы аяқтауларына тілектес білдіреміз. Енді Хабар арнасы қашанда осы барша ұстаздар қауымын, оқушыларды, ата-аналардың бүкіл осы еліміздің дамуына қатысты өзінің тұрақты хабар таратып тұруға уәде береді. Бізбен бірге болыңыздар. Одан бүгін енді өздеріңіз білесіздер, үлкен еліміздегі саяси оқиға жолдау, халықтың күтіп отырған жолдауы. Жалпы бұл жолдаудың басты ерекшелігі өткен биылғы жылы мемлекет басшысы бір жылдың ішінде 2 рет жолдау жасайын деп отыр. Өздеріңіз білесіздер, наурыздың 16-сы күні үлкен жолдау болды. Бұл саяси реформаларға бағытталған жолдау болды. Ал бұл жолдауды енді анонсын кеше мемлекеттік кеңесші Ерлан Карин мырза айтты, жеткізді. Енді үлкен тағы да халық бұл жолдаудан ерекше үмітпен күтіп отыр. Көптеген жаңалықтар болатын түрі бар. Сол себепті қазір Хабар арнасынан 24-тен сағат 11-де мемлекет басшысының тікелей эфирдегі халық арнайтын жолдауын көріңіздер. Ол 2 қос палата парламенттің алдында әдеттегідей халыққа тікелей эфирде өзінің жолдауын арнайды. Бұл жолдаудың мәнінде, мағынасында ерекше, өйткені қазіргі таңдағы геосаяси ахуалдың өте күрделі тұсында еліміздің халқына мемлекет басшысы қандай тың өзінің бастамаларын ұсынады, еліміздің дамуына, экономикасына қандай серпін беретін тың дүниелерді айтады деп барлығы асыға күтіп отыр. Сол себепті енді бүгінгі күннің басты жаңалығының ең негізгісі осы еліміз үшін жолдау деп білеміз. Сол себепті жолдауды бірге тамашалайық, бірге көрейік. елімізді дами берсін. Жақсы жаңалықтар, жағымды жаңалықтар айтылатын жолда боларына сенеміз. Құрметті көрермен, бүгін бізде қонақта болған Берік Уәлиұлы, Xabar телеарнасы, Xabar 24, ел арна телеарналары үзілмесін, осы пультте 3 батырмағана қалсын, және пультті лақтыр жеріңіздер. Бізбен бірге болыңыздар, ал дәл қазір кішігірім жарнама. Эфирімізге жаңадан қосылған көрермендер, қайырлы таң, ояныңыздар. Сіздермен бірге Оян таңғы хабары мен Арай, және де әріптесім Құдайберген. Бүгінгі білім күні. Иә, Оян хабарын айтуға ұмытып кеттім. Бүгінгі білім күні құтты болсын, оқушыларға сәттілік тілеп, дәл қазір біз қаламқаспен тікелей эфирге шықсақ. Қызметімен отбасылық қызметін бірге алып жүрген біздің әріптесіміз қаламқас Аңдаспек қызы өзінің туған қызымен қазір мектеп табалдырығын аттамақшы, алғашқы рет. Қаламқас, жағдай қалай болып жатыр? Атмосфера қалай? Қайырлы таң әріптестер, білім күні құтты болсын! Әріптестер, біле білсеңіздер, бүгін мен өзімнің міндетім мен ата-аналық қызметімді қатар атқарттырған жайым бар. Тұңғышым мектеп табалдырығын аттағалы отыр. Мендегі жай күй әрине бөлек, ал қызымның көңіл күйі қандай екен? Қалай, Кәусартай? Бірінші сыныпқа дайынсың ба? Демек, сен ақылды баласың ғой? Кілең бестік аласын ғой, я? Олай болса, алғашқы ұстазымызбен бірге танысайықшы. Сәлеметсізге! Қалай, жаңа оқу жылына қарқын қалай? Өте жақсы қарқын. Оқушыларды қатты сағынып қалған боларсыз? Әрине, әрине сағындым. Ал оқушыларыңызға қандай тілек білдіресіз? Барлық оқушылар сабақтарын жақсы оқып, ата-аналарын тыңдасын дегім келеді. Дұрыс. Ал бірінші сыныпқа ата-аналар өз балаларын қалай дайындады, бірге біліп көрейікші. Сәлеметсіз бе, балаңыздың қадамы құтты болсын. Рахмет. Бірінші сыныпқа қалай дайынсыздар ма? Барлық керек-жарақтарын алдыңыздар ма? Алдық, дайынбыз. Құпия болмаса қанша қаражат кетті? Алланың бұйыртқаны кетті ғой енді. Ал өзіңіздің балақайларыңызға қандай тілек білдіресіз? Білім күнімен барлық ұстаздар мен бүлдірушілерді құттықтаймыз. Болашақтарын нұрлы, келешектерін кемел болсын. Балаңыз кілең бестік алам деп уәде берді ме сізге? Берді. Дұрыс. Ал мектепке қалай дайындадыңыз оқу жағынан балаңызды? Енді біз оқу процесіне үнемі араластырамыз балаларымыздың. Білімдерін қадағалап, мектепке дайынбыз деп ойлаймыз. Енді ұстаз баға береді ғой бізге. Дұрыс. Балаңыз кілең бестік алып, озат оқушы болып, еліміздің ертеңгі болашағы болсын. Әдетте алғашқы қоңырау барлық мектептерде сағат 10:00-ден басталады. Ал біз арнайы Оян бағдарламасы үшін бірінші болып қоңырау атпақпыз. Білім күні құтты болсын! Озат оқушылар көп болып, ерте ояныңыздар! Бәрекелді! Шынымен білім күні құтты болсын! Алғашқы қадамдарыңыз да құтты болсын, сәттілігімен болсын! Ата-ана үшін өте қуанышты және қуанышты күн. Және қобалжып та тұрған сияқты менің ойымша өткені. Қобалжу дегеннен шығады. Бүгін өтте маңызды Берік Уәлиұлы айтқандай, бүгін мемлекет басшысының Қазақстан халқына жолдауы жарияланады. Маңызды сәтке аз ғана уақыт қалды. Қасым Жомарт Тоқаев президент болғалы бұл 5-ші жолдау екен. Бірінші жолдау 2019 жылдың 2-ші қыркүйегінде, екіншісі 2020 жылдың 1-ші қыркүйегінде болған. Үшінші жолдау 2021 жылы 1-ші қыркүйекте, одан кейін биыл 2022 жылдың 16 наурызында жарияланды. Енді міне, қазір санаулы уақыттан соң президенттің 5-ші жолдауы жарияланады екен. Асыға күтеміз, жақсы жаңалықтар да күтеміз. Бұл жолғы маңызды құжатта қандай мәселелер қамтылады бұл туралы кеше мемлекеттік кеңесші Ерлан Карин телеграм парақшасында жариялады. Ерлан Кариннің жазбасы бойынша алдымен 2021 жылғы жолдаудағы тапсырмалардың жүзеге асырылуы бойынша қорытынды жасалады. Одан соң елдің алдағы әлеуметтік, экономикалық дамуының негізгі бағыттары айқындалады. Нақты осы цитатаны айтсақ, егерде Барлық жұмыстар арнайы жалпыұлттық жоспар аясында жүргізілуде. Ол 103 бөлімнен тұрады. Олардың басым бөлігі орындалды. Қалғанның іске асуы президент әкімшілігінің бақылауында. Заң шығарушы органдармен білім беру, стрессті активтер нарығын дамыту және басқа да салалар бойынша заңдар қабылданды. Бұдан басқа Қазақстан Республикасының 2025 жылға дейінгі аумақтық даму жоспары 2022-2026 жылдарға арналған сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясат тұжырымдамасы бекітілді. Бұл президенттің 2021 жылғы жолдауы аясында іске асырылған маңызды бастамалардың аз бөлігі ғана деп өзінің ой пікірін білдірді. Иә, енді жұрттың барлығы асыға күтіп отырғандығы түсінікті, сондықтан 11:00-де хабар арнасы қосылы болсын. Иә, сағат тура 11:00-де Xabar 24 телеарнасында, Xabar арнасында жалпы еліміздің барлық телеарналарында тікелей эфирде жолдау көрсетіледі. Назарларыңыз бізге болсын, санаулы сағаттар қалды. Өте маңызды мәселелер қамтылатыны белгілі. Алдайлы қазір, құрметті көрермендер, сәл ғана жарнамаға үзіліп алайық, әрі-қарай жалғастырамыз. Баршаңызға қайырлы таң, достар. Таң берекелі болсын, күндеріңіз сәттілікке, жақсылыққа, позитивке толы болсын. Бүгін тағы да айтып кетейік, білім күні баршаңызға құтты болсын. Иә, қыркүйекте білім күнімен қатар телевизияда жаңа маусым басталады. Жаңа маусымда Xabar телеарнасы ұсынған ерекше жобалардың бірі ол жеті қазына бағдарламасы. 4-ші қыркүйектен бастап мега жоба, осы жеті қазына бағдарламасы эфирге шығады. Ұлттық құндылықта насихаттауды көздейтін жаңа жобаға еліміздің әр аймағынан түрлі өнер иелері келіп бақсынауда. Кеше жеребе тартылды. Бұған дейін біздің студияда айтыскерлер, қазылар алқасының мүшелері, спортшылар қонақта болса, бүгін термешілер келіп отыр. Алдымен осы жеребені көріп алайықшы, қалай болған? Мінекейіңіз. Иә, расымен көріп отырсыздар, жеребе тарту рәсімі ашық, барлығына түсінікті, ешқандай артық әңгімелер жоқ. Келісіп алды деген әңгімелер жоқ. Сіздерге түсінікті болу үшін дәл осы видеоны ұсынып отырмыз. Және уәде еткендей, жобаға қатысушылар Тәттімбет Керей дәстүрлі әншілер Нұрқожа Айтқожаев, Жандос Әшірбек, Тәттібек Бегалиевті ортаға шақырайықшы бізге. Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Оян Қазақстан эфирге біздің қонаққа нағыз қазақ келді, домбыра келді. Жайғасып отырып алыңыздар. Қош келдіңіздер. Көмеге қалай? Өте керемет. Көрменге таныстырып өтсек, аймақтар бір-бірмен атса, бақсына сат деп айтып жатымыз ғой. Қай аймақтан келдіңіздер дайындық қалай? Біз Шымкент қаласынан келіп отырмыз. Шымкент қалалық мәдениет үйінен, жалпы мегаполис, 3-ші мегаполис. Шым қаламыздан арнайы сол бүгінгі бағдарламаға. Мегаполистен келіп отырсыздар, дайындық қалай? Жауапкершілік қой бұл. Шымкенттің есімін елге таныту деген ауыр жүк бар мойындарыңызда. Енді жауапкершілік өте дұрыс айтасыз, жоғары, бірақ соған қолымыздан келгенше дайындалып келіп отырмыз, Алла нәсіп қылса. Енді бақшабама дейді ол қазақтар. Бақшабама деп. Енді Алла нәсіп қылса бабында тұр жігіттер. Бұйырғаны болар енді. Енді бабында тұр деп жатырсыздар. Көрерменге ұйқашар болсын. Бір туынды орындап берсеңіздер бізге. Болғандай туынды бізге таныстырып өтсеңіздер. Жаңағы жеті қазына деген бағдарлама керемет дәстүрлі дәріптейтін үлкен бір жоба болып тұр ғой. Соған байланысты біз енді соның ішінде ауылдың алты ауызы деген неге келіп отырмыз. Осы Шымкент қалалық мәдениет үйінің дәстүрлі бөлімінің әншілері. Сол ауылдың алты ауызынан сіздерге кішігірім болса да орындап берейік. Қабыл алып отырыңыздар. Шырайлы Шымкент төріне Зәлем Шамшан елінде Armısın kalkım armısın, basıyor. Şulğundu jürek şulğundu Her ayma Allah umtuldu Aslana aru kuşağa jarek Yesilge akku jırğundu Şulğundu Şümkent şulğundu Görgüne şuva sırtındı Aslana arın yesilge ayet Bana nurlu zulgındı Kazınası kazaktın, kut kazığı taşattın Kabar elge balcaktın, et önerin sandattın Rahmet kabarga, şulu çakkan jandarga Taksiladın aymakta, taksiladan jandarga Aylarım, kutlasında kaymağım Elindinde saklasak Biyik bolar bayrağım ay Kazak eli güldensin Kazak jeri türlensin Muhtar Şemşir Dimaş'tay Besine ul versin ay Kazak eli güldensin Kazak jeri türlensin Muhtar Şemşir Dimaş'tay Besine ul versin ay Besine ul versin ay Бәрекелді, керемет. Тағы да құрметті көрермендерге айта кетейік, Xabar арнасынан 4-ші қыркүйектен бастап ұлттық өнерді дәріптейтін мега жоба 7 қазына жіберіп алмаңыздар. Ауылдың Алтауыз келіп жатыр бүгін бізде қонақта, қандай керемет. Оян бағдарламасына, Xabar арнасына арнайлап айтқан әндеріңіз қандай керемет. Рахмет. Мерекелеріңіз құтты болсын сіздердің де мынау 24 арнасында бүгін 10 жыл болып жатыр екен. Керемет, білім күні құтты болсын. Басты мынау енді болашағымыз балалар ғой енді. Алла нәсіп қылса барлық ата-ана баласынан үлкен үміт күтеді. Бүгінгі мына білім күніне ұстаздарға мың алғыс айтамыз. Бізді оқытты мысалы. Барлық осы жерде отырған кісілердің бәрі ұстаздан шыққан шығар деп ойлаймыз өзіміз. Ұстаздар аман болсын. Білім күні құтты болсын дейміз. Сіздерге мың алғыс. Енді көрдік, жеребе тартылды, қарсыластар анықталды. Сіздерге кім қарсылас? Бізге Қызылорда облысы бізге қарсылас болып тұр. Енді ол кісілердің де мәдениет өте жоғары, оңай қарсылас емес. Енді көреміз, енді Алла нәсіп қылса. Енді қарсылас деп айту бұл жерде енді тым қатты айтылған дүние шығар. Өткені барлығымыз бірге енді өнер бәйгесі болғасын, ұлттық өнерді дәріптеп жатырмыз, басты мақсат осы шығар. Енді Қызылордалық ағайынмен сайыс қалай болады енді, қалай өлесіздер? Енді бір өте бір керемет тартысты өтетін шығар деп ойлап жатырмыз. Енді бүгінгі түсірілім барысында көріп жатармыз. Енді ол кісілерді де білеміз, Қызылорданың да өте мәдениет жағынан да, спорт саласынан да басқа да салалардан да өте жақсы көрсеткіште келе жатқан облыс, үлкен облыс. Біздің де Шымкентте оңайлықпен беріле қоймайтын облыс екенін, қала екенін білесіздер, үлкен қала. Енді мақтанып қояқты арасында. Енді Алла нәсіп қылса бұйырғаны болады енді. Барынша дайындықпен келіп отырмыз. Спортшыларымыз да, жаңағы дәстүрлі әншілеріміз бар. Одан бөлек жыршыларымыз бар, ақындарымыз бар. Бүгінгі түсірілімде барлығы белгілі болатын шығар деп отырмыз енді. Түсінікті, сәттілігімен болсын, жеңіс тілейміз енді. Қарсыластарыңыз енді қанша мықты болса да сіздерге жеңіс тілейміз. Ой, рахмет, айтқандарыңыз келсін. Енді басқа да жігіттерді әңгімеге араластырып отырайықшы. Телевизиялық бағдарлама болғандықтан бір қобалжу деген дүние бола ма? Әрине болады. Енді қазір кішкене қобалжып отырмыз. Бұл жобаны енді сіздерге берері қандай? Енді Шымкенттің дәстүрлі ән өнерін республикаға таныту деген үлкен мәселе ғой, негізі үлкен тақырып. Жауапкершілік деген сияқты, иә. Сіз айтыңызшы. Домбыраны алып ән шырқаған кезде арқамыз қозып отыр. Дәстүрлі өнерді дәріптеу деген ең үлкен ұлттың мақсаты. Ұлттық өнерді арқалаған әрбір азаматтың анау айналып тұрған қанындағы жаңағы тасып тұратын бір қасиет. Сол үшін жаңағы ол оңай емес. Енді қарсыластар да оңай емес. Жалпы енді қарсылас деп айтқан. Немес жаңағы сендірмені тайын. Ұлттың болашағы үшін жаңағы келер ұрпаққа бір жақсы дәстүрді қалдырып мұра ету үшін біздің алдыңғы бүгін ағаларымыз жаңағыдай мысалы жаңағы кешіп өткен жаңағы дәстүрлі бағыт ұстанған тұлғаларды қарасақ, тамсанып отырамыз өзіміз. Сол жақтан ертең бізден кейінгі ұрпақ келген кезде біздерді көріп, біздерді жеріп қалмау керек қой. Сол үшін де бұл әрбір азаматтың ұлттық өнерді насихаттаудағы бар күшін салу керек болған бәсекелі дода ғой енді. Енді сырнайды алып шырқау отырған біздің бауырымыз. Төрешілер де келді бізге қонаққа, төрешілер айтып жатыр. Барлығы ашық шынай болады дейді. Егер де кемге тік тұстар болса, біз айтамыз деп жатыр. Енді төрешілердің алдында мысбасылық болмай ма? Енді дайындығымыз өте жақсы деп ойлаймын. Сын түзелмей, мін түзелмейді дейді. Қандай ойлар айтылса да, барлығына дайынбыз. Шымкент алға деп тұрмыз ғой енді. Енді тағы бір ән сұраймыз. Тағы бір қолқа саламыз. Енді мына ұлттық өнерді арқалап жүргеннен кейін қазақтың халық әні. Тобылсай деген бір ән бар. Кезінде Жанара апам айтқан. Соны біз осы жігіттердің осы сырнайы бар домбыраның сүйемелдерін орындап берейік. Беуде. сынға түсеміз деп айтып жатырсыздар. Енді мен өзім сыр өңірінен болғандықтан бір бүйрегім бұқты. Дегенмен енді Жетіғазына жобасының қызығы да осы, құрметті көрермен, әркім өз облысына, өз аймағына, өзінің сүйікті әншісіне, спортшысына, айтыскер ақынына жанкүйер болады. Сондықтан хабардан ажырамаңыздар, үзілмеңіздер. 4-ші қыркүйектен бастап Жетіғазына жобасы эфирде. Келгендеріңізге рахмет, сәттілік. Ал қазір, құрметті көрермен, сәл ғана жарнамаға үзіліп алайық. Әрі қарай жалғастырамыз. Hayırlı taң, құрметті көрермені, эфирде Оян таңғы хабары. Бүгін 1-ші қыркүйек, білім күні құтты болсын. Дәл қазір енді мектепке асығып жатқан ұстаздарға, оқушыларға қызықты, керекті ақпаратпен бөліскіміз келіп жатыр. Қазақстанда білім күні 1-ші қыркүйек болса, әлемде түрлі даталар бар екен. Ya şununmen bilim günü kutlu olsun. Осы орайда қызықты деректер көп. Соның бірі Европаның бір қатар елінде Франция, Чекия, Полша, Belgiya, Венгрияда 1-ші қыркүйекте жаңа оқу жылы басталды. Ал Словакияда сабақ 2-ші қыркүйектен басталады екен. Себебі 1-ші қыркүйек оларда Конституция күні тойланады. Ya, al Skandinaviyalık ellerde tamızdın 3-ші аптасында, ал Швеция мен Finlandiyada жаңа оқу жылы тамыз айының ортасынан басталып кетеді екен. Ал Ұлыбританияда оқушылар дәл бірі күні емес, қыркүйектің алғашқы аптасында асықпай барады екен. Ya, ал Жапонияда алғашқы қоңырау сәуір айында, яғни сакура гүлдегенде соғылады екен. Көктемнің шығуын күтеді екен. Қызық, е? Иә, Үндістанда да солай. Оқу жылы сәуір айында басталады екен. Ал Камбоджада оқушылар мектепте 1-ші қазанда барады. Ал 30-ші шілдеден 30-ші қыркүйекке дейін оларға демалыс. Осы уақытта оларда жаңбыр қатты жауып, кейде тасқын болады. Иә, қызық екен, расымен. Біз тек қана 1-ші қыркүйек деп ойлап жүргенбіз, әлем елдері әртүрлігін тойлайды екен бұл мерекені. Ал дәл қазір, құрметті көрермен, негізі баланың тәрбиесі деген дүние бар. Мектепке аттанар алдында оған қандай тәрбие бердіңіз, өте маңызды. Осы жайында қазір Қарагөз айтып береді. Қыз, не істеп отырсың? Отырсың ғой телефонда ойнап. Телефонда басың қалғыр. Кейін тез-тез кеше мен саған алып берген киімдердің бәрін ки де, қосымша сабаққа барасың қазір менімен бірге. Мама, дайындал. Қосымша сабаққа бүгін бармай-ақ қойсам бола ма? Айжанның туған күні еді, мен соған барғым келген еді. Қандай Айжан, қандай дос? Қайдағы? Ешқандай да Айжанды білмеймін. Мен білмейтін қандай Айжан ол? Жарайды. Неліктен осы ата-аналар бізді осылай қатты өбектеп өсіреді екен? Өбектеу дегеніміз ата-ана немесе басқа бір ересек адамдардың балаларға шектен тыс қамқорлық көрсетуі. Баласын үлдемен білдеге орап, өмірде болатын жайттардың тек жақсы тұстарын көріп өссе дейтін ата-аналарды сіз де көрген шығарсыз. Ешкім баласына жаманшылық тілемейді әрине. Бірақ шектен тыс қамқорлық көрсетіп, өбектеудің өзі жайдан жай пайда болмаса анық. Кез келген ата-ана, гиперопека жасайтын ата-ана, оның ішінде өте көп үрей мен қорқыныш пен сенімсіздік болады. Сол үрей, қорқыныш, мазасыздық, сенімсіздіктерінің арқасында балама бірдеңке болып қалмасын, балам жеңіл шықсын, балама оңай болсын деген сияқты өзіндегі ішіндегі үрейлердің нәтижесінде баласын сөйтіп аса бір өбектейді. Балаға қажетті бөлшердегі қамқорлық пен өбіктеудің арасында көзге көрінбес шекара бар. Содан аса кетсеңіз, өз бойыңыздағы үрей балаға берілері сөзсіз. Мысалға микробты айтады. Өйткені ол өзінде сонда қорқыныш бар. Еженегі бала кім болып өседі? Ол ипохондрик болады, ертең қит етсе, ан жерім ауырып тұр, мына жерім ауырып тұр, микроб жұқ кетті, инфекция жұқ кетті. Гиперопекада өскен бала, жылыжайда өскен өсімдік сияқты өмірдегі болатын әртүрлі қиындықтармен, әртүрлі бір түсініксіз жағдайларды бастан кешіре алмайтын, өзіне өзі сенімсіз, дұрыс қарым-қатынасты орната алмайтын, үнемі бір көмекті подсознательно күтіп тұратын болып өседі. Шешім қабылда дейді, тоқтам жаса дейді. Білмеймін, оның қажет не оның? Өзінен өзі бола беретін нәрсе емес пе? Анам болса, маған нақты бір шешім жауабын айтар еді. Анам не деуші еді? Осындай жағдайда нақты маған бір кеңестер беруші еді. Не өп қалды, не ойланыз, не отырсыз. Қазір үйге барамызда шешеміз. Енді мұна жұрттың көзінше сөйлескенше, үйге барып сөйлесейік, асықпай, маған бәрін айт. Шешім қабылдаймыз. Анам осылай деуші еді. Демек, осы шешім дұрыс. Шешім қабылдауға келгенде, о гиперопекада өскен балалар ішіндегі қалауларын айта алмайды, істей алмайды, себебі олар кішінтай кезінен бастап әке-шешесінің шешімдерімен жүріп үйреніп қалған. Тіпті тамақ жейтінін, көйлегін, тұрып тұруын, отыруын, ойнауын, ұйықтауын, немесе бір жерге барып келуін, барлығын ата-аналардың көмегімен және соның қопаштауымен жүргендіктен ондай балалардың ішінде мені де жоқ болады. Ал өзінің мені айтары жоқ адам ертеңгіні өзін белгілі бір толға ретінде елестете алмайды. Сөйтіп әлдегімнің жетегіне еріп кете беретін болады. Немесе тұлға болып елестете алмаған соң өзіне деген реніші өте үлкен болады. Есейе келе өзінің ата-аналарына қатты ренжитін болады. Сондықтан да ата-аналар, егер де шынымен де гиперопекаға бейім болсаңыздар, жаңағы қорқыныштарыңыздан арылып, балаға бостандық пен жауапкершілікті берулеріңізді сұраймын. Мәселен, үй жұмысын балаңыздың орнына орындамаңыз. Киім киіп шешу, түсі, стилі бойынша таңдау сияқты қарапайым істерді балаңыз кішкентай күнінен өз атқаруға бейімделсін. Қосымша сабақ немесе қызығушылықтарды таңдауға келгенде де икеміне қарай бағыт-бағдар беріп, мүмкіндігінше жағдай жасап, мотивация беруден араспаған жөн. Ал шешім қабылдауға балаңыз өзі дағдылансын. Егер де сіз, мысалға, өзіңізді гиперопекада өстім және де өмірде жолым болмайтын адамын деп санасаңыз, онда ата-анаңызға ренжуді тоқтатып, өзіңіздің өміріңізге деген жауапкершілікті өзіңізге алып, психологпен бірге жаңағы қадам-қадам бойынша дамуға, басқа бір нейронды байланыстарды орнатуға, өмірге деген қойған мақсаттарға жету жолдарын айқындауға бағытталуыңыз керек. Атананың өбектеумен өскен бала ешқашан өзгермейді дегенде қате пікір. 18-ге толған ересек адам өз өміріне өз жауапты. Ең бастысы ниет болған жөн. Қайырлы таң, достар, ояныңыздар, сіздермен бірге Оян таңғы хабары, мен Арай және де Құдай берген 3 сағатымыз зу еті өте шықты. Эфирдің аяқталуына 5 минут қалды. Тағы да айта кетейік, бүгін білім күні құтты болсын. Мектепке алғаш қадам басып жатқан бүлдіршіндерге де құтты болсын, сәтімен болсын. Енді осыған орай гүл саудасы қызып жатқан шығар. Иә, расымен бүгінгі осы білім күніне орай әлемдік гүл нарығына да қызықты ақпараттар жайында бөліскенге отыр. Жаһан экономикасында гүл нарығының саудасы 40-45 миллиард долларды құрайды екен. Оның ішінде 3 елдің компаниясы көш бастап тұр. Олар Америка Құрама Штаттары, Швейцария, Голландияның компаниялары да бар екен. Бүгін енді шынымен гүл сатушылар, флористер рақшаның астында қалайын дептір. Иә, расымен, осы сәтте құрметті көрермен сәл еркелеуге рұқсат етіңіздер. Мен гүл сыйламасам да, мені анам мұғалім, ұстаз, осыған орай құттықтау тілегін жолдасам деп едім. Менің анам Жақыпова Несвелі, бүгін төл мерекесі, бастауыш сынып мұғалімі, бүгін бірінші сыныпты өзінің қарамағына алып, сынып жетекшілік етейін деп жатыр. Құрметті анашым, мерекеңіз құтты болсын. Сіз тәрбиелеген беделді, белді дәрігерлер де қаражаттың қалтасына сыймай жүрген бизнесмендер де о баста қолына қалам ұстатып алғашқы әрпін үйреткен сіз. Сіз тәрбиелеген балалар, оқушылар болашақта президент те болады және Хабар телеарнасының жүргізушісі де болады. Рахмет сізге. Я шын жүректен құттықтаймыз. Мереке күшті, позитивті энергиямен өтсін. Енді біздің эфирімізді өткізіп алдым-ау, қызықты жерлерін жіберіп алдым-ау деген бір сондай сезім болса, біздің Instagram парақшамызға тіркеліңіздер. YouTube арнасында да біздің парақшамыз бар. Қосылыңыздар. Сол жерде бүкіл ақпаратты оқып. Иә, бүгін 1 қыркүйек, тек қана білім күні емес, тарихи күн. Мемлекет басшысы Қасым Жомар Тоқаев Қазақстан халқына өзінің жолдауын айтады, мәлімдейді. Осыны Хабар телеарнасынан, Xabar 24 телеарнасынан тікелей эфирде бірер сағаттан кейін көре аласыздар. Тура 11:00-де телеарна қосулы болсын. Маңызды, мәнді ақпараттарды жіберіп алмаңыздар. Иә, 11:00-де Хабар арнасы қосылы болсын, ал біз сіздермен қоштаспаймыз. Ертеңге дейін уақыт бар, сондықтан ертең сағат 7:00-де Хабар арнасы қосылы болсын. Сіздермен тағы да мен Арай және де Құдай берген болады. Дәл осы жерде, дәл осы студияда, дәл осы минуттарда, сағаттарда сіздерді күтеміз. Қоңырау шалыңыздар, хабарлама жіберіңіздер, сіздермен бірге боламыз. Сіздер мазалаған мәнді, мағыналы, қызықты, позитивті ақпараттарды талқылаймыз. Сондықтан Оян әрдайым қосулы болсын. Иә, Оян да хабарды қос.